Көкшетау мемлекеттік университетінің ғимаратында филология ғылымы тарихында мәңгілік есімі жазылған әдебиеттанушы, сыншы ғалым әрі жерлесіміз Айқын Нұрқатов атындағы ғылыми әдістемелік кабинетінің ашылу салтанатына қош келдіңіздер. Құрметті қонақтар, қазақ тілі мен әдебиеті мамандығының екінші курс студенті Самат Думанның арнауын қабыл алыңыздар. Бастауды міндет көрем. Ел алдында көмейден жыр кетпеген. Ассалаумағалейкум ардағайым, тірлікте табыс тауып тірнеп деген. Кабинет ашып беріп ұл ордаға, Нұрқатов айқындарын ой шіркін. Құрмет деген нәрейдім, әйерейдім, нәрейдім. Сөзімді әрі жалға бөлең етем, өлең сүйір өр қазақ өрел екен. Бүгінгі тақырыпқа байланысты, мен қазір тарихтан бір дерек етем. Тәуке ханның тұсында барлық билер, патшалдына жиылып келеді екен. Әз тәукеде оларды сынамақ боп, бәріне сұрақ қойып көреді екен. Дүниеде не өлмейді деп сұрайды, сұрағының мәнісі терең екен. Барлық билер өз ойын ортаға сап, шамасынша жауабын береді екен. Сондағы бұқар жырау дана көйдің жауабы бәрінен де ерек екен. Дүниеде жақсының ат өлмейді, ғалымның хат өлмейді деген екен. Бұқар жырау айтпақшы айқынның да, есімінің өшпесіне сеніп өтем. Әулеті аталарын ұлықтайды, бұл жерге жиналуы себеп екен. Жас ұрпақтың ертеңін айқын қылған, атамызды ұлықтау керек екен. Нұрқатов айқын жайлы жақсы білем, ол үшін ұл ертеңі басты білем. Арман асқақ тумасы шұқыр көлдің, ғылымға көңіл бөлген жас күнінен. Бүгінгі жас ұрпақты қауыштырды, ұлы Абайдың ақындық дәстүрімен. Жазушының ішінде хас шебері, Әуезовтің қырсырын ашты кілең. Идея образ жайлы пікір айтып, сыншылдық таныстырды басқырымен. Қазақ әдебиеті оқулығын жазған соң өнегесі асты кілең. Ғылымға деген ыстық махаббаты талайдың ықыласын ашты білем.
Ғалым болсаң Нұрқатов айқындай бол, ғалымды қопаратын ой шіркін. Тас түбімен әрейдім, әрейдім, әрейдім. Ғалым ата біз үшін құла кершім, өнеген мәңгіл аулап тұра берсін. Арнұр мен айдарсынды ағалардай, ұлықтайтын ұрпағын туа берсін. Ұлтым дейтін ұл қыздың арқасында, жас ұрпақ қадіріңді ұға берсін. Осынау кабинетте білім алып, тағайқын Нұрқатовтар ой шіркін. Шыға берсін, әрейдім, әрейдім. Салтанатты ашылу рәсімі лентаны қию жоқ ана. Қолдау керек деп
баса көрсетті. Бүгінгі күні білім мен ғылым ордасында салтанатты түрде ашылып отырған ғалым Айқын Нұрқатов атындағы ғылыми әдістемелік кабинет рухани жаңғыруымыздың айғағы десек болады. Бұл мәселені университетіміздің ғылыми кеңесінде қаралып, осындай арнайы ғылыми әдістемелік кабинет ашу мәселесі қаралып қолданған болатын. Міне бүгін осы оқу ордамызда заманауи талапқа сай жабдықталған осындай аудиторияға демеуші болған ол мынау ғалымның ұрпақтары, ғалым Айдын Арғатовтың ұлы зергер жауапкершілігі шектеулі серіктестік директоры Нұрқатов Айдар Айқынұлы. Ғалым Айқын Нұрқатовтың інісі Glowt Lab компаниясының бас директоры Нұрқатов Арнұр Арсланұлы. Осы азаматтарға біздің ризашылығымыз шексіз, және де әр уақыттың алдында мынау ғалымның алдында да бүгінгі өздерінің бір парызын орындады ғой деп отырмыз. Қазақ айтады, өлі разы болмай, тірі байымайды деген сөз бар. Сондықтан да әр уағы сіздерді қолдап, жебеп, желеп үсін дегім келеді. Ғалымның әдеби ғылыми мұрасын студенттер, магистранттар, докторанттарға шәкірттерге насихаттау мақсатында ашылған осы ғылыми әдістемелік және оқу кабинетінің тағылымдық орны берері мол деп айтқым келеді. Игі іске демеуші болған мынау ғалымның отбасы мен ұрпақтарына алғысымыз бүкіл ұстаздар атынан, студенттер қауымы атынан шексіз. Рахмет. Барлықтарыңызда жиналып, біздің семьяның, біздің отбасының, біздің ағамыз Айқынды құрметтеп келіп отырсыздар. Сіздерге көп рахмет айтамын. Енді соның ішінде осы мінеке біздің ағамызды құрметтеп, осындай аудиторияны сыйға тартып, осындай істерді жасауға көп еңбек еткен осы университеттің ректорына көп алғысымды айтамын. Ученый совет қазақша аударғанда ғылымшылар қауымы ғылыми кеңес мінеке сол кісілердің мүшелеріне де көп көп алғыс. Енді бізге бұл өте мерей. Қазір қазақ айтады, 20 жылда ел жаңа дейді. Менің ағамның қайтқанының өзіне 20 жылдан асып кетті. Соны қайталап мінеке рухын жаңғыртып, осындай өмірге қайтадан келгендей ғып, атын шығарып атқан, әйтпесе талай үлкен Айқыннан мықтылар да кеткендер бар, Айқынға жетпей кеткендер де бар, бірақ сол Айқынның атын шығарып, еңбек етіп жүрген азамат Серік бауырыма көп-көп рахмет. Ал енді біз айтатын болсын, біздің жанұяда біз 7 ұл, 2 қыз, 9 бала едік. Соны өмірден өскөні 4 ұлымыз болдық. 2 ұл, 2 қыз. Айқын Арсан, Мәруа, Мара, Айқын үлкеніміз болды. Мен ең кішісі болдым. Айқын оқуға кеткенде мен 4 жаста едім.
Айқын Еркебұлан деген ағамыз мектепке барғанда содан қалмай бірінші класқа бестен өте бергенде барған екен. Содан әтлесіне оқып, енді бұл қыс, біздің жақтың қысы қатты ғой, білесіздер. Айқын қыста қалып қалатын шығар, бара берсін деп әкеміз солай жібергенде грамотымен бітіріп солай оқып кеткен. Айқын өте талантты еді. Ол педагогика емес, ол математикаға да мықты болатын, жаратылыстану ғылымына да мықты болатын, химия, физикаға да мықты еді, историяға да мықты еді. Бірақ та сол Казгородокта экзамын тапсырып атқанда, ана Ермек Серкебаевтың әкесі келіп, Каспидің аға оқытушысы, ол кезде көңілім кішкене тебіреніп тұрдым, оған айып еткеніздер. Мына суреттерді көргесін барлығы, толқып тұрмын аздап. Сонда сол Нығметжан мен Айқын екеуінің шығармаларын көріп, мына кісілер балалар деген тұнып тұрған жазушылар ғой. Екеуің Алматы деген қала бар, сол жерде Каспи деген институт бар. Сол Каспиге келіңдер деп шақырып, өзің адресін беріп, екі баланы қанаттандырып кеткен, сол Ермек Серкебаевтың әкесі болатын. Содан кейін Айқын мен Нығметжан жолға шығады. Ол кезде жол жоқ, 15 күн жүріп табар деп пойызбен Алматыға келген. Алматыға тура жол жоқ, Омскі, Томскі, Барнаул менен келіп екеуі оқуға кірген. Нан карточка, қиыншылық кезде екеуі сондай қиыншылық жағдайда оқу оқыды. Енді ол кезде мен бала болсам да шешемнің, Нығметжан енді жетім бала болды, жалғыз шешесі болды. Асынамына екі бала, бір кісілік койкада жатып оқыды екеуі. Біздің үйдің көп, көмек барып тұр екеуіне да. Содан кейін Айқын 4-ші курсқа барғанда Қазым Жұмалиев деген руководительнен менің әкемнің атына хат келді алматыдан. Ақсақал балаңыз өте талантты, біз осы институтты алып қалайық деп отырмыз. Аспирантураға қалдырамыз, сіз жасын өзгертіңіз, үйткені жасы армияның жасына келіп тұр деп. Айқын 15-тен 16-ға қарағанда оқуға түсті. 18 жасында мінекей армияның жасына келгенде ол кезде алып кететін. Сразу сол армияға алып кетеді деп, Айқынның өзінің туған жылы 30-шы жыл болатын, 28-шы жыл деп әкем справка алып беріп жерді. Содан ол документке 28-шы жыл. Өзінің жылы 30-шы жыл, жылы жылқы болатын Айқынның, біздің үйде шоуымыз жылқы болатымыз, менің жылым жылқы, әкеміздің жылы жылқы, Айқынның жылы жылқы. Айқын өте талантты болды. Мына өлеңді, жазуды жазғанда, менің шешем айтатын, келгенде түнде отырғанда, балалар бәрі жатқаннан кейін жазуға отырады дейді. Үлкен арабский письменный столы болды, сонда отырады. 12-ден кейін балалардың бәрі жатып қалады. Айқын отырады, Айқынның басына қарап жазып отырғанына мен отырам дейді. Сонда бір қағаздың бір сызғанды, не өшіргөнін, ештеңесін көрмейін, жаза береді, жаза береді, әзір-әзір кәдімгі бір құлағына құйып тұрғандай жаза береді деп. Сонда айтам дейді, баламы бір не өшірмейсің, не бір сызбайсың, қалай жазып отырсың сен деген айтады дейді. Апа менің миым алдында құлағыма құйып тұрғандай, мен ойымдағы затты мына қағазға түсіре алмай асығып отырмын. Я не успеваю барлығымды қағазға түсіруге депті. Сондай Құдайдың өзінің бір ерекше жаратылған, сондай ерекше дарынды азамат еді ол. Ол өзі есте оқып жүргенде, әуелі біздің үй сол нан карточка кезінде біз қиыншылықпен оқытсақ та, Айқын 2-ші курстан бастап гонорар ала бастады. Жазып жатты. Қазақстанда Алматыда қандай газет болса соның мақаласы, ол студент, 2-ші курстың студенті. Қандай газет шықса соған Айқынның мақаласы, содан кейін бізге Айқын көмектесетін болды. Институт бір 3-ші курстан бітіргенде Сталиндік стипендияға тағайындар екі баланы. Біреуі Айқын болды, біреуі Қаныш Сәтбаевтың қызы Шәмшия болды. Шәмшия екеуі бір курста бір группада оқыды. Бірақ екеуіне бірдей беруге болмайды деп, енді, конечно, Қаныш Сәтбаевтың қызы өтті. Бірақ өте сондай жақсы қарым қатынаста болды ол кісілер, менің жеңгем бәрі бір группада оқыған. Айқын сондай өзі ақ көңіл еді, ақ жарқын еді, ішкінге қабағын шытып, сен деп қатты айтып көрмеген адам.
бұл өзі сондай әгі қазақ айтады ғой, Құдайға да жақсы адам керек деп. Есігі ашық болатын, есікке кілт салмайтын. Көкшетау облысының оқыған студенттері ол кезде қиыншылық заман бір шай ішіп кетсе де біздің үйге келеді, Байқынның үйіне. Есігі жабылмайды. Сонда қаланың қызы жеңгем бір қадам шыққан жоқ. Айқынның тоғынды қарады, бәрін дастырхан жайып қарсы алды. Ал енді одан кейін үйленіп атса, шамасы келгенше ақшадай көмегін беріп, тойын жасап, құдалығын жасасып, сондай қолы ашық жігіт еді. Енді мен айтайын, біз Айқын өзінің қызығын да, барлық құрметін да өзімен алып кетті. Біз еңкейген кәрі апты енесі, орындалмаған қарындастан, орындалмаған іні артында жас бала мынау айдар 13-ке қарағанда, Зайра 9 жасында, Рауан деген кіші баласы 5 жасында қалдық. Біз далада қалғандай болдық. Айқын өзінің бақытында, қызығында, қуанышында, құрметінде өзімен алып кетті. Біз далада қалғандай болдық. Бірақ та біз бір шешеміздің арқасында бізді ұйымдастырып, бәрін бір оның проблеман емес, бәрінің проблеман бірдей болсын деп, мынау неге 3 баланы біз Мәрва екеміз көмектестік оқығанына, Азамат болғанына, ауылда Арыстан көмектесіп тұрды. Сөйтіп біз мына балалардың бәріне де білім алды, бәрі де жоғарғы білім алып, бұл азаматтар болып шықты. Айдар енді оның су алыстан тартып, Москваның азаматы болып кетті. Зайра тоже университетте істейді, Айқынның жолын беріп, енді кішкентай Рауанымызды мінекей алпысқа келіп қалды. Сөйтіп біз қалдық, бірақ та сол Айқынның жоғын жоқтатпай, Айқынның сол арқасында мінекей шаңырақ тоштап, қалған Мәруа кішкентай, ай кішкентай деп ауырады. Енді мен қалған сол жанұядағы үлкені. Мына балалардың ортасында мен отырам. Арыстан ол көрмей кетті. 28-ге қараған жасында Арыстан кетіп қалды, Алматыға келді да. Сол мына балалар сыйлайды. Біздің жанұямызда сол. Ал енді менің әке шешем айтатын болсам, әкем арабша өте көп оқыған азамат еді. Әне сөйлетті тұр, арабша өте көп білетін, өте ерудирін екседі. Енді балалар оның бір 97-ге келгенде, 90-дан асқан кезде естерінде шығар. Оның жас кезін білетін адам жоқ қазір. Шешем екеуі де 97-ге келіп қайтты. Әкем көп сөйлемейтін, өте философский жақтан қарайтын сөйлегенде, сондай кісіеді. Аз сөйлеп көп тыңдайтын, өте таза кісіеді. Мына көрші қолаңға бармайтын, енді әңгіме болсын деп айтып жатырмын, шақырмаса жүрмейтін, кірлеу болса, қалай болса, солай отырса, мен қайтып ол үйге бара алмаймын дейтін. Өзін ғана күтіп, ғана баптап, ғана таза киініп, таза жүретін кісіеді. Ал енді шешеміз өте лидер адам болды. Ол Айқын болды. Айқын айтатын, менің талантым апам сияқты деп. Өлеңді шығарып отыратын, отырғанда. Осы Айқыннан кейін мынау Арыстан үйленіп, Ғалия жеңгеміз 2011-нен соң бірі өмірге ұлдар келді. Әке шешемнің кішкенесі қайғысын жеңім деді сол кезде. Сонда осы мынау Арыстанды әлдилеп отырып, апам көп өлеңдерді шығарып отыратын. Біз енді ол кезде жаспыз, соны біз елең керек қылмаппыз. Енді сондай шешем өте талантты кісі. Сонда екі үлкен семьядан, екі мықты адамнан шыққан, ал әлгі нелер, Гена, Удети, Адыхайт дейді. Біз ондай талантты бола алмаған шығармыз, ішімізде жалғыз Айқын болды. Сосын енді мынау немерелерден шықса дейміз, енді әке шешемнің Генасына мықты. Менде Арнұрым шығып жатыр. Арнұрдың баласы бар, Жаннұрдың баласы бар. Солардың ақырын-ақырын шықса деп сол балаларға үйткі болып, мен отырам ортасында балалардың бәріне басшы болып, неге серік, рахмет айналайын, тағы да айтам саған, сол Айқынды жаңғыртып атқан серік. Әйтпесе, Айқынды көп жазып кетті, азғантай ғұмырында өте көп жазып кетті. Солай жазғанда, маған бір Мәруа айтады, бір келді дейді, оның қасында болған менің үлкен апайым Мәруа болды, көбінде мен кішкентай болдым. Бір күні мені КНБ-дің ол кезде ГПУ дейді ғой, сол шақырыпты. Соны шақырып, сен сондай көп табасың. Сен мынау сәбиттерден да, мұхтарлардан да, соларды мен нарарын есе көп табасың. Ақшың көбейіп кетті. Сен шамала кішкені жазуды азайып кетті. Алдында олар, ол кісілер өте қиын адамдар ғой, жаңа қиынап отырып сұрайды ғой.
Содан кейін айтыпты, мен ақша үшін жазбаймын, мен талантым тасып тұрмын, мен қалай жазбаймын. Мен жазғым келеді, мен жазамын, қағазға түсіремін, жігіттер өздері басады, мен ешкімге бас деп айтпаймын деп. Мінекей сондай талантты ағамыздың бәрін талантын ашып атқан, шығарып атқан, әрпесе архивте қалатын деп, Мұқағалидың айтқанындай біз арық шаңбасқан архивте қаларымыз деп, Айқынның қағаздарды шаңбасы архивте қалатын беді, соның бәрін жандандырып атқан серік. Енді сол сіздерге көп-көп рахмет айтам, тағы да айтам, осы университеттің басшысы, ректор айналайын атыңызды білмеймін, мен 75-тегі адаммын, барлықтарыңыздан үлкенмін, сондықтан бәріңізді менен кіші боласыздар. Сізге көп-көп рахмет, жаңағы ученый советтің мүшелеріне көп-көп рахмет, осында еңбек сіңген. Сосын бір айта кетейін, менің бір кішкентай Анар деген сіңілім біздің ауылдың баласы, мамасы өте мықты пысық адам еді, сол мамасының көзі сияқты маған көрінді, сол балаға да көп-көп рахмет. Ол енді бір жағынан бізге жақындау ғой, кішкене аздап. Сол барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Айқынның бақытын берсін сіздерге, балаларыңыз бар, немерелеріңіз бар, жасын бермей бақытын берсін, жұлдызын берсін. Сіздерге жанұямыздың атынан көп-көп сәлем. Рахмет. Сіздерді 2017 жылдың 29 маусымда өткен ғылыми кеңестің шешіміне сәйкес заманауи үлгіде жабдықталып білім алушылардың оқу үдерісіне қажетті деп танылған Айқын Нұрқатовтың зерттеу еңбектерімен жинақталған 317 оқу кабинетін көріп шығуға шақырамыз. Thank you.
өзіме екі ауыл бірінері сесіне тұрам, екі қазақ ауылы. Бірінің бірінің қарашықтығы сол үш шақырының түңірігі. Аянды сол үш шақырының түңірігі сол жүрегі еді мекенде түңірігінің бәрі. Ал осы елді осы екі ауылдан бәйдің әшім шыққан. Әуелді үш шыққан, екі мәрігі. Тосмағын етіп шыққан, Мәмет Ғабдин шыққан, Айтылға қатып шыққан. Жаңа шаруаған ұрыс болып, орыс орманды жерде тұрып, орыс тіліне, орыс тіліне кейін, оған келген дейді. Қазақ ауылында, өзінің бабасында сәлем бір сөз айтып көптер дейін дегенім, айтылсы, құқылы болсын. Мені күтіп бітті, ана зыңырай алмайды. Солар мен тоқтап қалдым. Жоқ, сен де білеміз екенсің өзі. Ажағында келіп жатқан өзі финалды арысқа екенде. Сәлемдер айтын десе айтын. Ғалымның бай шығармашылық мұрасына арналған өрескен ғалым атты әдеби монографиялық экспозицияны таныстыру үшін сөз кезегі филология ғылымдарының кандидаты доцент Смағұлова Нұргүл Қайырбекқызына беріледі. Құрметті қауым, өрескен ғалым атты Айқын Нұрқатовтың шығармашылығына ғылыми мұрасына арналған көрме біз ол кісінің сансалалы ғылыми мұраларын топтастырды. Бірінші қатарда тұр, ғалым сол кездің өзінде 20 жылдарының аяғында қазақ әдебиеті тарихының авторларының бірі болған Мұхтар Әуезовтің редакциясымен шыққан. Мына жерде біз ол кісінің қазақ әдебиеті тарихының Сәбит Төлентаевтың шығармаларына қатысты өзінің бөлімін жазған. Ал екінші қатарда тұрған бұл Серік Қирабаевпен бірге, Зейнолла Қабдол Серік Қирабаевтармен бірге. Сол кезде қазақ әдебиет оқулығының авторы болған бұл кісі. Сол жылдары, 60-шы жылдары осындай қазақ әдебиетінен және 10-шы сыныпқа арналғанда оқулығы жарық көрген. Бұл жерде Серік Қирабаевпен бірге тел автор болып тұр. Сондай ақ ғалымның орта мектептің 9-шы сыныпқа арналғанда оқулығы шыққан сол жылдары 56-шы жылдары. Жалпы 2013 жылы Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігінің бағдарламасы бойынша ол кісінің 5 томдық жинағы шықты, еңбек мұраларының жинағы шықты. Бұл жинақты құрастырып, алғы сөзін жазған, бүгін ортамыз отырған ғалым ағамыз, Серік Негенов ағамыз осы еңбекке осы еңбектің бірінші томында автордың ғалымның бұл бірінші томында жалпы ғалымның Абайдың ақындық дәстүрлері монографиялық еңбегі енгізілген. Ал екінші томында екінші томында жалпы Абай мен Жамбыл Жабаев Ақан серінің мұралары өлеңдері кіргізілген. Осы еңбекте сол кісілердің шығармаларына қатысты көптеген мақалалары зерттеу еңбектері енгізілген. Ал үшінші томында Шоқан Уәлихановтың ағартушы ғалым Шоқан Уәлихановтың мұрасына қатысты өзбек ақындар мұраларына қатысты көптеген еңбектері осы үшінші томына енгізіліп көптеген сыни мақалалары жарық көрген осы еңбегінде. Ал төртінші томында бұл кісі жалпы Бейімбет Майлин, Илья Жансүгіровтің шығармаларына назар аударып сол кісілердің шығармаларын зерттеген. Сосын Шыңғыс Айтматовтың шынарменің шырайлым деген аудармасы енген осы төртінші томында. Ал бесінші томы толығымен аудармаларына арналған. Мұнда Шыңғыс Айтматовтың аудармалары бар, және басқа да қаламгерлердің аудармаларын жазған. Содан кейін 2010 жылы ол кісінің ұлы Айдар Нұрқатов ағамыз бен бауыры Арнұр Нұрқатовтың демеушілігімен Алматы қаласынан ол кісінің 4 томдық жинағы шықты. Бұның бірінші томы Мұхтар Әуезовтің шығармаларына арналады. Осы
жазушының жалпы қаламгерлік жолына, шығармаларына біраз өзіндік ой-пікірін білдірген. Бұл еңбегінің екінші томы Абайдың ақындық дәстүрі деген жоғарыда айтылып жатыр, әлде айтылады, яғни ол кісі абайтанушы, сонымен қатар мұхтартанушы, сондықтан осы еңбегі Абайдың ақындық дәстүріне арналған. Ал мына осы төртінші томы «Идея және образ» деп аталады. Бұл төртінші томында ол кісі жалпы осы сол кездегі қазірде бірталай әдебиетіміздің заңға дейінгі көтерілген қаламгерлердің шығармаларына толық талдау жасап өзіндік ой пікірін білдірген, сондай ақ жалғасқан дәстүр деген төртінші томы. Төртінші томында да қазақ әдебиетінің жалпы беталысына сол кездегі қаламгерлердің шығармаларына өзіндік ой пікірін білдірген. Бұл кісінің сондай ақ кейінгі кезде қаншама зерттеліп жатыр, әлі зерттеле береді. Мысалы, біз мына жерде қойдық, Мүслім Базарбаевтың «Абай дәстүрін зерттеген» деген ол кісі туралы Мүслім Базарбаевтың жазған мақаласы. Сондай ақ көптеген жоғары оқу орындарында магистранттардың, жас зерттеушілердің ол кісінің шығармашылығына қатысты жазылған көптеген мақалалар топтастырылды. Сондай ақ Айқын Нұрқатовтың өзінің мақалаларын қойды, және «Туған жерден түлеп ұшқан» деген жинаққа ол кісі туралы мақала, ой, бөлім енгізілген, осы неде біз неге көрмеге қойдық. Жалпы ол кісінің бай мұрасы салалы жоғарыда айтып өттім, ғылыми мұраларды, әдістемелік мұраларды және монографиялық еңбектер. Назарларыңызға. Айқын Нұрқатов әдебиеттің дамуында, ұлттық ойдың жаңғыруында өзіндік орны бар тұлға. Көрнекті ғалым, парасатты әдебиет сыншысының адамдық болмыс бітімін, азаматтық келбеті жайлы, артында қалған әдеби мол мұрасы жайлы ғалымдарымыз айқынтану әлемі атты дөңгелек үстелде ой тұжырымдарын ортаға салмақ. Айқын Нұрқатовтың шығармаларын жинақтап, баспаға ұсынып жариялаған айқынтанушы ғалым, әдебиет зерттеушісі, филология ғылымдарының докторы Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры, бүгінгі салтанатты іс-шараға арнайы шақырылған қонағымыз Серік Негімұлы Негемовқа сөз береміз. Ғылым етілер біз Айқын Нұрқатовтың әдеби ғылыми шығармашылығын бағалаймыз. Көкшетаулықтар, енді бір бұт архивтық материал әкелдім, соны тапсырып алуға келді. Осы аудиторияға бірінші мынау Мұхтар әуезовтің шәкірті, Мұхтар әуезовтің сүйікті шәкірті. Мұхтар әуезов үйде қай уақытта келсе де Мұхаң есігін ашып, Әуезовет келді, Мұхтаровет келді деп шаттанып қасығы жұта батса да алып тұрады екен. Сол Мұхаңның 1925 жылы Москвадан газетіне жазған әуелік хаты. Бұл мен келді Айқын деген Қазақстанға келді деген Мұхаңның хаты. Осы кәдімгі кітапты. Екінші. Иә, білесіз оны. Содан екінші, бұның ішінде бір нәрсе, әуелді осының еңбекті төрт томы шығарған кезде, анау төрт том. 11-ші жылы Жолбаев кітапханасында 24-ші қараша күні керемет презентация болды. Құрсынбек Кәкішев қалай сөйлеген деді сол тоқсанға. Содан кейін осының басы қасында жүрген міне Мәрат әкеміз бар, Ғалия Біләліқызы бар, Айқын ағаның келіні Арғыр бар, Айдар бар. Соның кейбір келесі жылы мен мемлекеттік тапсырыс бар кіргізіп, мен министрлікке бар күнде лекция оқимын Айқын Нұрқатов жөнінде. Түсіндіріп, осылай деп. Соның жаңағы 5-10-тың ішінде Ғалия Біләлінің де еңбектері бар. Құрылымда жинап тергендер, бірақ қатысты таппайды. Менің үйлеуі қағаздар бәрін әкелдім. Өзім жинап. Мынау Айқын ағамыздың осы бәрі кезінде сол осы кісілердің қолынан шыққан дүние Айқын ағамыздың 49 жылы конспектісі. Темірғали Нұртазиннан лекциясы, Темірғали Нұртазиннан атақ профессор бар, біздің ұстазымыз болған деген конспекті. Әр отыр, түзетім жоқ. Енді мынау 49 жылы ауылға келгенде фольклор дүние арасы. Мына бір 96-тағы шалдың ауылдан кімнің шал ақын өлеңін жинап алған, бұның түпнұсқасы академияның кітапханасы тұр.
Мына керемет енді. Мына жақты сыртта өзіне жазып қойды, көшірме енді. Мен де жазулар бар сыртында. Қалапта қосқаннан кейін мен жаңағы мына айқындаған сонда қандай ғылыми комментарий де. Оқымысты. Сонда 19-да ғой енді. Одан кейін айқындағанымыздың мына өзінің қолжазбалары бірге тұрған жаңағы өзінің қолжазбалары бәрі осы сіздерге осы жерден келіп. Содан кейін мына жерде мынаға қойып отырмыз, жаңағы үстілерін қойып отырмыз. Содан кейін оқып келіп мынан келген аққаларды көрсін, атыңды жаздыр, кетіп жүрші. Мына суы қажеті жоқ. Мынау көп бір білеп гүлдерді, менің қарындасым гүлдерді. Мынау бүкіл әкеліп бақтарды сөйлеп, әкеліп тұрғызды. Бұлардың бәрінің ішінде неше түрлі материалдар бар, мен кейде сол жаңағы осы мынау кабинетке ана кітаптардың ішінде мынау айқын нұрқатовтың 65 жылғы кітабы, бұл профессор Назарбаев университетінің профессоры Зейнехан Күзекөлова деп бар, білесіңдер. Мен келдім, келдімсің, келдімсің, қарындасымсың деп мынан жылап отырып келді ғой маған. Қимайын деп көзіне жас алып берді. Одан кейін Айқын ағамыздың өзінің мынау жаңағы кітаптары, мынау Осман Қосекенов отырған мына басқа шыққан кітаптары. Мәлғабдың екінші шығарған 2015-те. 2016-та шығарғанда жаңағы Бриданда ғана Қосекенов келді, оны мынау өзінің томдары мынау. Өзімнің томдарым. Мынау жаңағы менің библиографиядарым. Мынау жаңағы мен кетіп барамын, Айқын Нұрқатовқа кабинет ашылады деп. Бізде жаңағы академик мынау менің кітабым. Сәрінжіп деген. Соның бабасының ақты жөнінде. Мынау академик қасқа басып Айқын Нұрқатов кабинетіне құттықтап жаңағы беріп берді. Мынау жерде біздің университеттің проректоры бар. Біздің университеттің проректоры Дихан Қазыбекұлы алаштанушы көбес. Бағана таңертең шығарда мен кетіп баратын. Айқын Нұрқатовтың кабинетінен не білесіз деген кезде ол кісі мынау жаңағы мына кітаптарын берді. Мынау Ғылманилік кітабы. Мынау үш жылы қолда жоқ. Әлімжан ғабдеттік жартысы қазақша. Осы діндар әлі, дін басы болған. Мынау Қазыбекұлының кітабы. Енді тағы не қалды, әке шәрі. Бір қызық нәрсені айте. Бір архив қой өзі. Енді бір қызықты айте. Мынау анау төрт томдық тұр ғой. Арду шығарған, Айдар шығарған кітап төрт томдық. Содан бұл кісілердің Алматыда үйлерінде бір 1200 ба, 1100 ба үйлерінде балконға, лоджаға сыймай тұрыпты. Сосын маған Ғалия Біләлімна Айқын ағайдың келді ғой, Айқын ағай, мына кісінің жеңгесі, ол кісі хабарласып, Мүнчібек біздің Ебрай жөніне жетті. Бүгін түнде айтады, ызбылдай, шығып баратады, мен не істеймін? Бастықтар болмаса кітапты алмайды ешкім. Мектеп, кітапхананың директоры, факультеттің деканы, университеттің директоры болмаса алмайды. Таңертең турасы 8-де 40 келді, Бәлімбай тонна кітап. Онда кітап келгеннен кейін жаңағы әп сәтте біздің үйдің алдында кейбіреулер 100-ден алды. Олар кейінгі халықаралық конференцияларға, республикалық конференцияларға, артынан үйлерінде қонаққа шақырғанда бәріне төрт томдық береді. Жан жақтан келіп, әлгіні мәз болады жаңағы, профессорлар ғой жаңағы, ана төрт томдық. Біздің факультеттің деканаты соның 800 кітабын алды. Сіз 800 кітабын алған кезде маған мына осы кісілерге құттықтап хат жазды міне. Керек, бұл да архивтік материал осындай. Документ жаңағы. Енді әрі қарай мынау 13-14 жылы бір уақытым бар, 13 жылы 85 жылы өткізуге. Содан кейін 14 жылы 13 февралі Әуезов музейінде 85 жылы атап өтті. Жаңағы өмірдің айтпайтықтары сөйлеп тұр. Сәбит Досанов сөйлеп тұр. Сәбит Досанов мына кітаптың редакторы болған жаңағы мына кітап. Сәбит Досанов қызы да сіз редакторсыз ғой. Сәбит қазіргі заман мықты Сәбит Досанов қой. Сосын кеп ол кеп сөйлеп осы жерге. Содан кейін сол күні бір күн бұрын кімге Казахстанская правданың редакторына бардым.
Александр Юрьевич Тараков. Тараков. Иә. Айқын ағаның 55, 56, 57, 61 жыл, 62 жылдары Қазақстанский правда газетке шыққан мақалдан алып бар. Ваш автор деп жаңа. Ваш автор. Ваш осылай осылай 64-5 жылы 16 апрельде қайтыс болды деп жаңағы өзім соны қуарып, содан жаңағы қайтып тұрғанмын. Сонда мынау қазтрадан Оның қиындығы мына кейбір баяғы елушілер жағынан көшірген кезде ана кітаптың түр жағындағы журналдың түр жағындағылар қарайып оны өзім отырып бүйтіп жазу керек былай жазып ешкім көше алмайды қиындығы сол өзім отырып қолмен жазып отырып көшірмесем ана сөйлемнің логикасы болмасам осындай бір 10 шақты мақаласы бар қалған одан кейін естеліктер бар керемет естеліктер көп емес енді естеліктер ол тамаша естеліктер бар одан келесі жылы кітап шығарып соларды өзім алып қалдым оларды сосын енді бір нәрсесі күні бүгінге дейін айқынды қуатып ешкім ұмытқан жоқ 13 жылына кітап шығып жатқан кезде 5 том шығып жатқан кезде кейде бір алма астанада жиындарда әбіш кекілбаев аризон барсынова әжін нұрпайсовпен кездесіп қалып аға айқын нұрқатын 5 томдығы шығарып жатқан деген кезде қуанып әбіш ағай қуанып фариза апай қуанып ой шыққансың маған деші деп нұрпейісов қуанып ол кісі қайтып кетті ана нұрпейісовпен үлкен кісі 90-дан асқан кісіге қалай бересің ұлт ана екі әбіш ағайды қуанған сөйтсе былай екен 1962 жылы қазақстан коммунист деген журналға жастар творчествосы туралы бір екі сөз деген айқын нұрқатын мақала шыққан екен 1962 жылы осы 5 томдық ішінде болу керек сонда болашақта әбіш кекілбай фариза оңғарсынов үлкен жазушы болады деп жазған ақын болады деп қараңшы ана кісілерді сол миында қалып қойған надежда душникова надежда душникованың жаңағы өзі айтқанда қуанып кетті ғой иә білемін білемін деп жаңағы надежда апай ауылда тұр ғой анаағашта сосын жұрт бір күні осыдан бір екі жыл бұрын бір аяз бір 40 градус аязда таңертең 9-да университетте әбдіжүнді жабайхан жабайхан аға айқын нұрқат білесіз бе бір аяз осыдан екі үш жыл бұрын бүйтіп қарап тұр мынау аспан қандай тап таза мынау қандай романтика мынау бір философия айқын нұрқат солай философ болады деп сөйледі бір күні 13 жылдың август айында сайын балмұханов академик 90 жасында 30-дағы ұлы үйленді сайын балмұханов білесіз сосын бір шал келді жанында бір шал бар екен ол шал келді бір жарты сағат жоқ болып кетті қайда екен отыра алмаған сосын келіп енді тойдың ортасында түн ортасында отырмын ол орысша болып кеткен балалар соны сайын ағайға айтамын бір апта айқын ағай білесі неге білмеймін талант тілемей жігіт еді деп сөйтеді талант деп бір күні ғайникен бибатырова анау бір автобус екі тапқан ба ғайникен бибатырова жамбыл облысында бәленбай жылы анау академияның домушонтта бір үлкен кеш өткізіп жүрді ғайникен апай осы екі үш жыл бұрында қонақта отырмыз ғайникен апай сіз осы айқын ағаны білесіз ба неге білмеймін мен 15 жасымда 48 жылы алматыдағы педучище оқуға түскенмін қыздар педучищесіне кейін қызылордаға көшкен ғой ол фурмановпен келіпті дұрыс екен сіз білесіз ба білесіз бе сосын жаңағы айқын аға анау мен 15 жастан дейді әкем айтты дейді үйде балалар біраз балалар барсыңдар анау тегін тамақ береді екен педучище киім береді екен жіберген ғой сарқандыдан
жаңағы мына кісілер қарап айтты, осы серік шығарсын деп, ол қалай екен деп, сол орындалып кетті. Сонда 230 мақала, көлемді көлемді. Оның бәрі кісірек жасау. 1950-ден Жұлдыз журналы әлемшен искусство болып шыққан. 1950-1965, 15 жыл, 12 нөмірден көбейткенде 180 нөмір түрі қарап шықтым. Сонда қарап отырған кезде, басқа адамдарында, қалжанды мұхамдықтан, басқа адамдарында неше түрлі материалдар бар екен. Мұқасияр сетейіптің, бір қоққа мұқасияр сетейіптің. Енді ол, сосын мұна Абайдың ақынның дәстүрі қорызылар күйде қалған. Қазір мен осы жақынды тағы қарап шықтым. Енді бұрында қарадым, бәрі өші, бәрі қараған сайын. Мұна маған жолда келе жатқанда аңдырғалай айттым. Қарасаңыз, қазір енді Абайдың әлгі жарасы табылын білген ағылшындардың физиктерін оқыған, индукция заңдарын білген, ана Нәзипа Құлжанова туралы қазақтың ең ғажайып адамы Нәзипа Құлжанова, соның бәрі айтылған Абайдың ақын дәстүрі. Бүкіл дүниежүзілік мынау әдебиет философияға байланысты неше түрлі терминдер тұр ғой, қазір біз орысша көбейіп кетті ғой, неше түрлі постмодернизм, модернизм, тағы бірдеңе өзім түсін наратор, наратология деген пән жүргіземіз, өзім түсінбеймін. Ал енді осы кітап болып жатыр, бұйыма кірмейді. Айқынағаным, мына кітап қарасаң, соның ішінде бәрі тұрған ішінде. Бәрін төл тума өзімізді қазақтың деңгейін сияқты. Шеберлік деген, сұңғылалық деген, ойшылдық деген, даналық деген, мысалы жаңағы Мәрібай айтты, былтыр ана жылы айтқан бұл кісі, әтеміз мына өрі шұғылды мектебі 46 жылы бұл екі баладан біз емтихан ала алмаймыз деген ғой. Олардың білімі жоғары, Нығмет Қабдулин, Айқын Нұрғар. Сосын кеп Сырымбетке жіберген. Сырымбетке жіберіп, Сырымбеттің мектебі мұғалімдері емтихан алған кезде, сол кезде Ермек Сарыбаевтың әкесі кәсіпке кетіп қалған. Ол заманда анау алаштың адамдарын бір жерге істетпейді екен, бір жыл істейді, екі жыл істейді, басқаша кетіп, анжақ кетіп, соны Ермек Серікбайдың әкесі келіп қалды, бек мұны дайын тұрған жазушы екен деп екеуін Алматыға алып кеткен. Енді сосын мен Телғожаны сақ қазыр, мына екен біле, Телғожаны сақ қазір 90 жаста ол кісі, соны Телғожадан сұрады, бір оққан, Телғожаға осы айтыңшы айтыңыз бар. Сонда ол сайтты, екінші курста бәрімізде озып кетті, екінші курста бәрімізде озып кетті. Қазір латын әліпбиін айттырдыңыз ғой. 49 жылы жаңағы лениншіл жасқа грамматика туралы Айқын Нұрғат пен Серік Қырғанбаев мақала шыққан. Сонда қазіргі мынау былай айтқанда сол қателік әлі күнге дейін жатыр. 48 жылы Мәулен Балақаевтың біздің ұстазымыз қазақ тілінің афоризм сөзі шықты. Ішінде 8 мың сөз бар екен. Сонда ана екі жап-жас студенттің мен таң қалған, әрі байдан мысалы Қирабайды 90 жылда. Нұрпатов пен Қирабайды. Мысалы халық деген, халық, хат, хабар, осылар хымен жазылады. Неге десең, бұл араб парсыланларға. Ал енді жаңағы, немене, жаңағы қайғы, қасірет, басқа, сондай осы қызы. Ол неге олай жазылды дегенде, ары Балақай түсіндірген бұл қазақтың сөз. Сонда бүгін екі үстен таң қалады, бұғалай деп жаңа. Сол заманда қателікті көрмеймін деп көріп келеді жаңа. Мысалы соғыс кезіндегі атақты соғыста жүрген журналистердің, жазушылардың, аудармашылардың жазғанында бәрінде мысалы хабар десе, хат десе қымен жазады. Бәрінде. Ал Мәлғабин кітабында солай келтірді жаңа. Сондықтан айта берсеңіз өкінші, бүгінгі мына университеттің басшысына, университеттің ғылыми кеңесіне, осы кабинетті жаңағы жасаған бәрімізде бірің байлық болып, бірің сұлулық болып, мынаның бәрі жаңағы мына арнұр айдар сендерге, анау енді осы жерде талай-талай конференциялар өтеді, форумдар өтеді, жиындар өтеді, неше түрлі делегациялар келеді, сонда мынаны көрсетіп отыруға қандай жақсы мысалы. Сондықтан мен өзім қуанып осы
ректорға шексіз рахмет, сіздерге шексіз рахмет. Бұл әрі мағарай толға береді, болға береді, байы береді. Қолымызға түскен материал болса, біз береміз. Мен өзім де қуанып, жеңілденіп қалдым дейміз. Мынау сіздерге аманат. Ардагерлер қоғамының төрағасы, журналист, жазушы, аудармашы, қоғамдық мәдениет қайраткері, Төлеген Төлеуғұл, Осман Төлеуғұл да сөз береміз. Ғылыми тез Абайдың ақындық дәстүрі кітабының орыс тіліне аударылуы деп аталады. Армысыздар ағайындар, мынау жағдайдың өзі да қуантып отыр. Бұрыннан айтып жүрген сөз бар ғой. Әкіміне бас иген ел озады, әкіміне бас иген ел тозады. Сол сияқты мынау адамына, әкіміне, жазушына, өнер адамына бас иген сіздер мен біздер университеттің ұжымы мәртебесін басқарған мұғалімдеріміз баршаларыңыз ғаламат шаруасы отырсыздар деп айтар едім. Өйткені мынау Айқын ағамыздай ғаламат тұлғаны осы қайтадан еліне дейікші жерлесіміз ғой біздің еліне еліндегі үлкен бір оқу орнына қайтарып ол және қайтарып қана қоймай бұл керемет болашаққа сол үлкен мектеп болатындай жағдайға келтіріп мынандай аудитория ашып жатқан кабинет ашып жатқан бұл енді өте ғажап университет сонымен құттықтаймын сәттілік тілеймін мынау серік ағамыз келіп қойуы қанша дүниені мінекей өзі енді бұл ісінде өмір бойы жинап келе жатқан дүниесі ғой және осы қазақстандағы қазір бірден бір айқын танушы үлкен ғалым адам бұл кісі ауырынан бұзып алып беріп жатқандай алып келген шығар осы дүниесін бәрін қимай бір жағынан бірақ енді ел үшін деп мына сіздер үшін деп әкеліп жатқанында бұл керемет басқа да ғалымдарға жалпы соңынан ерген інілерінде бұл да бір керемет үлгі деп есептеймін енді менің тақырыбым бойынша өзі айтатын әңгіме де болмайды мынандай бір кейде айтамын мен американың Джон Дир деген комбайны бар білесіздер ғой бұл біз баяғы біздің ресейдің шығатын енесей сибиряк сияқты емес бір жүріп өткенде бұрқыратып масақ та қалдырмай сабанын да торап тып типылып өткен жерінің бәрі солай өтіп кетеді вот сол сияқты серік ағамыз сөйлегенде көркем сөздің жонгирі өткендей болып тұр маған маған айтатын ештеңе қалдырмады бірақ жай өзіме тиісті мәселе болғандықтан осы жағдайды айта кетейін манағы 2011 жылғы әңгімеден кейін ғой осы шамасы төрт томдығы шығып мынау айдар арнұр бауырларымыз керемет үлкен мәселе бастады ғой төрт томдығын шығарып әкеліп анау кітапханада таныстыру болды керемет әңгімелер болды содан енді мен өз басым шынымды айтсам осыншама білмеген екенмін бұл кісінің творчествосын шығармашылығын жаңағыдай еңбектері бар екендігін әй тиіп қашып бір қояртынсың дейді ғой сондай бір әңгімелер болған болған шығар бірақ соншама тереңірек ойлағаным сол жаңағы отырыстан кейін еді содан кейін сәкен серік ағамыз келіп осылай болса айқын ағамыз орысша да керемет жазған ғой иә керемет тамаша адам бұл бәрін керемет білген ғой бірақ қазақтың сол жатпақ тілінің сұңғылауының кереметтігі сонда еңбектердің негізін қазір жазған енді осыны бұл кісінің ұлылығын орыс халқына білдірейікші осыны аударуға қалай қарайсыңдар деп мен бұрын айналысып жүрмін дейді оның үстіне абайдың ақындық дәстүрі деген құдай ау тақырып сосын ең алды жарайды көрейінші деп қазақшасын оқып шықтым бұл кісінің сөзін тірілтейін құдай ау неғылған білім шон теңіз жалпы
biz mesela ғаламат деп барап деп Шоқан Уәлихановқа таң қаламыз ғой. 30 жасында ана Әлкен Мақұлдан мандай 5 сомдық өзінен кейін мұра қалдырған еді. Ал бұл кісі жаңада мына марапонды айтылар, 2 жас елдер берген екен, нақты сонда 35 жас жасаған ғой еді. Сол 35 жасында сол жаңадай ғаламат 5 сомдық дүниені бастады, әлі толып отыр ғой. Баспасөзде бастаған. Соны жаңағы Абайдың ақын дәстүрін оқып шыққанда көзім жеткендігі керемет. Керемет енді мынау. Бұл кісінің әлемі деген әдебиет танудағы, әдебиет әлеміндегі сұмдық екен. Бұл мен жай ғана бір қара дүрсін тізіп шыққанның өзінде анау Радлов, Ван Берин деген венгердің ғалымы, өзіміздің белгілі Сивченко, мысалы Торская биография Абай деген шығарған, Фетисов, Олег Торов, Веселовский, Белослюдов, Құдай ол толып жатыр енді ана кімдерді айтпай ақ қояды, Белинский, Чернышевский, Добролюбов дегендер. Белинский дегеніміз өзі осы 2-3 бет сайын келтіріп отырады, несін, цитаталар. Сосын, бергелді мақтан өзіміздің мысалы, жаңағы Левшин, Радлов, Шоқан, Орыстан Чуковский, татарын Тұрпайы болсын, бұна Чарский, Торай Құрысын, толып атыр енді. Оның ішінде Ақылбай мен Мағауенің да айтқандары, Әсет пен Әріптің де айтқандары бәрі сол ғаламат керемет орнына жымдастырып, өзің сөзінің дәлел ретінде жаңа дерек сөз ретінде келтіріп отыр. Оның бәріне енді сол шамамыз дегенше орысша дәл беруге тырыстық. Өте көп әрине Абай туралы жазғаннан кейін поэзиялық нұсқалар бар, үзінділер бар. Оларды енді Абайды енді осы күнге дейін мысалы орысшаға да аударылмай тұрмыз ғой, шынайды бірақ. Менің жай өз қара дүрсін жоғым бойынша сол 60-70% ғана түпнұсқаға Абайға орыс тіліндегі дүниелер жай жақындайды. Ал 100% Абайды беру дегеніміз менің ойымша әзір мүмкін емес нәрсе сияқты. Менің кішкене сайттан орыс тілін білетін сияқтымын. Сонда салыстыра алған уақытта Абай дегеніміз мұхит. Ал қазіргі біздің орыс тіліндегі Абайды алдырған ол жай ғана мынау Арал деген сияқты ма, сондай ғана бір салыстырғанда образ түрде сондай ғана дүние. Сол себепті енді осы уақытқа дейін аударылған дүниелерді пайдалануға тура келді. Мысалы кімнің осы сәтпелі жақындаған мысалы Серікбаева мен Ролан Сейсенбаевтың анау 93 жылы шықты ғой бір орыс аудан қара сөзі бір оның ішінде бір шама салыстырған анау сол бір үлкендермен салыстырған уақытта бір шама жақсы шыққан соны пайдаландым мысалы өзім аударған уақытта Абай Құнанбаев собрание сочинений в одном томе перевод с казахского госиздательства Москва 24 жыл осында да бір шама жақсы дүниелер соны пайдаланып отыра келді. Сосын енді ең бертін шыққан «Небосвод над моей головой. Фольклор и литературный памятник Казахстана» деген Мәскеуден шыққан 2013 жылғы жинақта Абайдың сол аудармалары көбіне көп бір шама дәл келтірілген екен, соларды пайдаланып отыра келді. Сосын енді көп дүниелер әрине орыс тіліне тиісті деңгейде аударылмағандықтан мен өзім ақын болмасам да сол шаман бірінше орысша подсрочник дейді ғой жолмен келтіруге тура келді. Енді бұл кітаптың өзі шығуы да байқалған шығар, бұл Москвадан шықты художественная литература. Ал енді мынау ұлт қаламгерлерінің мынадан шығу деген енді бұл да бір сирек уақиға ғой, шынын айту керек. Өйткені бұл әлемге әйгілі. Орден Трудового Красного Знамени художественной литературы деген издательство. Бәлен жылдан бері осы Ресейде Совет одағында кәдімгі флагман болған. Бас болатын білесіз ғой. Еш жерде болмаған уақытта анау жылдары 200 томдық әлем әдебиетінің жинағын шығарған білесіз ғой. Оның 200 томның 188 томын басқалар болса, 2 томын Абай жолы Мұхтар Әуезов соған берген. Осы баспаның қазіргі директоры
лауреат премия России Бряхин деген Георгий Владимирович. Сол кісімен директор жолдаспыз. Сол бір астанда жеңіс болғанды, как раз осы секенде сонда қатысты. Сол күндер болды. Үлкен біз анам Қайрат Келімбетов қазір не? 10 жыл болып қалды. Международная программа деген программаның директоры. Оның негізгі міндеті әлемнің арқыраған жақыттарын әдебиетін қазақша аудару. Ал қазақтың керемет дүниелерін шама шарқыра шет тілге аудару. Шет тілге аудару көбіне көп, енді ол деген жағдай орыс тілі арқылы жүреді. Соған жаңағы Пряхин, Құдай сөйлетінің бас директоры, жаңа Қайратпен өте жақын екен. Сол арқылы жаңағы жиында кездесіп, сен сіз Пряхинмен танысырғанын как раз келіп жатырмын. Құдай сөйлетінің директорымен. Сосын ол кісі қош алып, сол жаңағы мына кітаптың ұстасы художественный литератураны Москвадан шықты. Мен өзім отырған, мен кәдімгі мақтанам Москвадан. Ал енді әділдігін айту керек, бұның дүниеге осылай келуі, шығу, жарық көру бірден бір Арнұр бауырымның арқасы. Өйткені Мәскеу өнерінде аппетиті ақшаға кірмеді екен. Соның бәріне Арнұр жерге қаратпай, молодец, уақытында дер кезінде шықты. Баламаттығы айтты ма жаңа, мынаны енді талай нелер болды, рецензиялар болды, пікірлер болды. Бірақ өзіміздің мысалы баспасөзді республикалық айтсақ, міне казахстанский правда жаңа бір бетіне шықты. Родного слова, тончайший знаток тебе. Так, мне на этот момент шутка. Так, сонанги, мне Егемен Казахстан, Бауыржан Омарын деген қазір республикада президент сен бесе барыңыз. Сол кісі мәселе басына монография деп, жақсы пікір жазды. Осы кітап шықсымен. Мен, дата бөтіп тәріптер ол. Бес рецензия шықты. Да. Бес рецензия. Бес рецензия. Бес бақтадық қосымақты. Айқында шықты. Сол сияқты енді тоғызына. Е, бізде шықты. Сондағы тағы бір айтайын деген мәселем, мынау орыс оқырмандары үшін де ұлы абайымызды бір адам жақындаттық оларға. Екінші Айқын Нұрқатов деген ұлы тұлғаны ол кісіге жақындаттық. Осы орыс тілінде шыққан кітап арқылы. Мұнда бір ғажап дүниенің тағы бір уақыттарыңыз енді сәл пәл алайын. Керемет деректер бар енді. Так, соның ішінде мен ол жерде оқи қойыңызшы. Бір екеуін оқыңызшы. Бір екеуін оқыңыз қандай. Мынандай деректі келтіреді Айқын ағамыз. Львович деген бір жебен қоянды, соның Киргизский степи деген кітабы. Сонда ең бірінші Татьянаның даладағы, Татьянаның әнінің далада таралу жөнінде соны келтір. Көбіңіз білесіздер оны. Сонда дейді, мен орысша не ойланайын айташайын, әуекешайын. Однажды во время охоты автор остановился у некоего Нурпейса дейді. После ужина он слушал в исполнении пожилого человека по имени Аблай Харабатров казахские песни. Я выразил Аблаю свое восхищение его пением и игрой на домбре. Потом попросил его спеть еще что-нибудь, но повеселее, пишет автор. Он не заставил долго ждать, настроил свой инструмент, несколько раз ударил по струнам и запел новую песню. Ее мелодия тоже была грустной, но какие звучали слова? Скажу честно, я сначала не поверил своим ушам. Старик-казах пел письмо Татьяны Онегину. Вижу, песня очень понравилась слушателям. Я спросил Аблая, знает ли он, кто ее сочинил, и получил ответ, что кто-то из местных поэтов. О подлинном авторе этого произведения он, конечно же, не знал. Осындай ғажап деректі бұның алдында ғана Сауытбек Абдрахмановтың «Төл тұрма мен тел тұрма» деген докторлық диссертациясын орысша аударып, мен ондай кітап ретінде сонда келтіргені бар да. Перевод поэзии и поэзия перевода деп аудардық. Сонда да осы дерек келтірген уақытта мен таң қалғанмын. Міне соны
Абдрахмановтан бұрын баяғымыздың Айқын ағамыз бүкіл архивтерді қазбалап жүр, сол ең бірінші тапқан сол кісі екен. Жарайды, айтатын менің де дүниелерім секілді түсіп көп еді. Бірақ дек сөйтіп кеттіңіз осы жерге. Уақыттарыңызда сол енді шамам келгенше жалпы менің мақсатым енді осы біраздан бері аудармен айналып жүргенімді білесіздер ғой. Осы бүгін таңға дейін сол 35 кітапты қазақша орысшаға, 19 кітапты орысшаға қазақша аудардым. Сондағы жаңағы бір мынаның сөзінен шығып отыр, марафонның сөзінен шығып отыр. Бұл үйде үш адам жылқы жылында туған екен, иә? Жуырда ғана Сағдиев туралы кітап аударып бітірдім, сонда дерек бар. Сағдиевтің шешесі өзі Мақтайдың інісі Болат, үшеуі де жылар жылы туған екен. Сонда шешесі айтады екен, бір үйден дейді үш адам бір жылы туған болатын болса, оның барлығына Құдай береді деп айтады екен. Әкем айтатын бізді сөзді. Айтушы мені, бірақ қазақтан алған даналы екен ғой. Біз тудық бір жылы. Сол сияқты мені сөзімізге дәлел келіп отыр. Жасасын Нұрқатов тәуелеті дейді. Ағамыз жасасын, рухы жасасын. Мынадай үлкен іс басқа жағдайда жалғасын таба беруге алды нәсіп болсын. Ал құрметті қалайын, бүгін шында да өзі де айқын, сөзі де айқын демекші замандастар айтқан Айқын Нұрқатовтың үлкен мұны оқу кабинеті және дәрісхана ашылу рәсіміне қатысып отырмыз. Сол ашылумен барлықтарыңызды туған туысқандарын құттықтаймын. Енді мынау жаңағы секеңдер, осы секеңдер көп Айқын тануға қатысты мәселелердің біразын айтты, шағын ғана айтайын. Мынау енді Айқын сыншы дейді, енді Айқын әдебиет танушы ғалым. Айқын сыншы. Шынында да әдебиет тану ғылымы мен сынның арасы көп алыс емес. Әдебиеттің теориясы, әдебиеттің құбылыстары сында, әдеби сында талданады. Кейін ол әдебиет ғылымында сол барып барлығы жинақталады. Міне Айқын ағамыздың бүгін шығармашылығын қарап отырсақ, керемет парасатты сыншы, пайымды жаңағы сыншы, ғұлама ғалым деп айтуға болады. Өзінің жасына қарағанда 35 жасында міне керемет екі монография, 200-ге жуық мақалалар, бірнеше зерттеу кітаптарын сол 35 жасына дейін шығарып кету, бұл енді үлкен ірі жаңағы ғылымда ерлік деп есептейміз. Олай болатын болса жаңағы тақырып болса, енді әдебиеттің сыншылығы дегенімізде ол кісінің зерттеушілігі аспасып жатыр. Мынау Айқын ағамыздың барлық мына қарап отырсақ сыни еңбектері, әдебиеттің жалпы мәселелері, әдеби үрдіс, әдеби байланыс, жеке әдеби қайраткерлер, жеке ақындардың шығармашылықтары, осылардың бәрі бір талданып келеді. Одан кейін Шоқан, Тарас Шевченко, Маяковский, Иса Байзақовтар, Хамит Ерғалиев, Ғабиден Мұстафин, Сәбит Мұханов, Мұхтар Әуезов туралы енді жаңа абайтану өз алдын, ол кісінің бір үлкен белестері ғой. Міне және көптеген замандас сол кезеңдегі ақындар, Ғали Ормановтар, Жұмағали Сайындар, бір көптеген ақындардың шығармашылығына қатысты ол кісінің пайымды зерттеулері мына қарап отырсақ үш бір жүйеге бөлуге болатын сияқты. Ал енді мынау Айқын ағамыздың сынға келген түсі қандай сын еді? Бұл әрине біздің әдебиет танудағы тұрпайы социологизм дейді, вульгарный социологизм деген бар ғой. Кәдімгі тұрпайы эстетикалық сауаттылық аз, кәдімгі партияның рупоры болған кезеңде сынның міне осы ары қарай өрістіп кетуіне сол кездегі Айқын ағамыз, Серік Қирабаев, Тұрсынбек Кәкішев, Бейсенбай Кенжебаев, Қажым Жұмалиев, Темірғали Нұртазин айта берсек көп, сол кезеңдегі мықты мықты сыншылардың заманында міне Айқын сынға араласты. Ал енді бұл кәдімгі 50-ші жылдар мен 65-ші жылдар 15 жыл аралығында сынның бір керемет
жаңағы идеологиялық майданның қызып тұрған кезі, мынау 1947 жылы ВКПБ-ның «Звезда» және «Ленинград» журналдары. Одан кейін мынау драматургиялық театрлардың репертуарлары жайында, Мурадиевтің «Ұлы Тосты» операсы жайында деген сондай үлкен идеологиялық жаңағы әдебиет пен өнерге қатысты үлкен қаулылар алды да 47 жыл тіл және әдебиет институтындағы өрескел қателіктер деген біздің Қазақстан компартиясында қаулылары сондай бір өріс деп тұрған кез. Біздің епістік жырларымыздан қамбар батыр жыр ғана қалып, бүкіл жырлардың бәрі алынып қалып, әдебиет тарихында анау орыстың демократиялық ағартушы Белинский шерін шевскийді кіріп кеткен тұсы. Өтірік жадау жүрген кезеңде Айқын Нұрқатов осы сынға араласты. Міне жаңа Сәкен ағамыз айтып кетті, сәлем жөнінде былай қарасаңыздар жап жас жігіт, сол академик жазушы, Қазақстанның дүркіретіп тұрған керемет жазушысы, маңдайалды жазушысы Сәбит Мұқановтың өзіне де үлкен сындар айтқан. Мысалы ол кісінің Айқынның бір несі Сәбит Мұқановтың шығармашылығы деген кезде ол Ботагөз романын қазақ әдебиетінің үлкен тағысы дейді, үлкен биігі дейді. Мысалы әлем әдебиетіне Абай жолы романы әлемдік деңгейге жеткізсе романды, ал Сәбит Мұқанов қазақ әдебиетіне осы Ботагөз арқылы профессионалды кәсіби кәдімгі роман жанрының толымды үлкен бір дүниесін әкелді дейді. Ол бәрі Ботагөздің биігінен қараған екен Айқын. Сол сөйтіп келеді Сәбитінің Сырдария романына байланысты кезінде Константин Федин, Фадеевтердің үлкен бағалары болды. Міне сол кезеңде жап жас сыншы келеді Сырдария романына үлкен үлкен сындар айтады. Бұл енді әділ объективті сын еді. Сонда былай дейді, Сәбен бұл романында тілге өте шалақ қараған. Анау образдар, ондағы құрылыстардың бәрі бейнелеп көрсетудің орнына өзі баяндап, өзі араласып кетеді. Осыдан келеді жазушының осы тілге ұлақтығынан келеді оның композициясы. Яғни композициясының артық жайлардың бәрін жазып кетеді, бір түйінге келе алмай қалады деген осындай сол кезеңдегі үлкен өткір сын болды. Міне біз енді қазір қарап отыратын болсақ, бүгінгі заманның бейдіген қазақ әдебиет сыны дейміз ғой. Сынның енді топырағын іздеңдер де болды. Мынау әдеби сында тура би деген бар, қоғамды би деген бар. Ал енді Айқынның шығармашылық жолына қарап отырсақ, осы тура бидің принципін көреміз. Міне үлкен аға, үлкен жаңағы ұстаз тұтқан Сәбеннің өзіне осында кезінде үлкен-үлкен шығармашылық жөнінде ол басқан нәрсе деп сол объективті бағаларын бергендігін біз білеміз. Екінші бір нәрсе Ғабиден Мұстафиннің шығанақ, жаңа миллионер повестерінің да олқылықтарын кезінде тізіп өткен. Осының өзінде жас сыншының әдеби теориялық білімінің шалқар кеңдігін байқаймыз. Мынау Тұрсынбек Кәкішев ағамыздың марқұм академик айтқаны бар. Айқын Нұрқатов дейді, ол өз кезінде әрине сол кезеңнің кезеңдік науқандық сол кезеңді сынға тән кейбір белгілері болғанмен де ол жалпы адамзаттық құндылықтар, жалпы эстетикалық тұрғыда талдауды үлгісін көрсетті. Және Айқын өзінің өнерпаздығын осы сын жанрында жарқырай көрсетті деген сөзі шынында да ол шындық. Ал енді мынау Айқын Нұрқатовтың үлкен бір шындығы сыншылық пайымын мен Мұхтар әуезовтің Абай жолы романының өзінің қазіргі биігіне көтерілетін тұста көптеген сыншылар, енді оның ішінде мынау Қайнекей Жармағанбетов, Айқын Қайнекей Жармағанбетов, Қайнекей Жармағанбет Смайылов, сосын мынау сақтаған бәйішіктердің мақалалары шықты, үлкен үлкен сындар болды. Сол кезде осы өте әділ объективті бағасын айтқан Мұхтар Мәлік Ғабдуллин, одан кейін жаңағы Айқын Нұрқатов, Темірғали Нұртазин, Рахманқұл Бердібаевтар, Мұхамеджан Қаратаевтар енді сол кезеңдерді осы әділ кәдімгі объективті талдаудың үлгілерін көрсеткен ғой. Сонда «Шындық және шеберлік» деген әдебиет және искусство журналының 55-ші жылғы санында осы Айқынның осы үлкен батыл мақалалары жаңағы Абай жолы романының кеңірек танылуына, объективті бағасын алуына үлкен түрткі болған материалдардың бірімен деп есептейміз. Ал енді шынында да бұл қазіргі сыншыларға, қазіргі әдеби сынға кімнің Айқынның осы сыншылық мұраты, сыншылық жолы, сыншылық принципі қалайда мына қазірде мен ойлаймын темір қазық бола беретін және ұстанымдарын сол қазірде осы эстетикалық ұстанымдарын жаңағы айтып отырған турашылдықты
ашықтықты мен сол үлгі ретінде көргім келеді. Рахмет. Жолдастыңда көңіл қалады, қатты айту көрді, сына дұрыс сынамасын тәрі болмайды. Мен енді ақындық қауысамын деп жүрмін. Ақындығы да мықты дайқын. Мен енді ақындық қауысамын деген. Бірақ онда ештеңесін көрілмеді. Үйге өлімін жазатын қатты. Арыстанға өлімін жазатын. Айқын Нұрқатов абайтанушы және мұхтартанушы ғалым тақырыбында ғылыми тезис жасайтын филология ғылымдарының кандидаты доцент Аманжол Ыдырысұлына сөз берем. Қазір қайтадан қолға алған кезінде Мұқан бастаған осында жастарға абайтанудан сабақ беріп, сол арада сол кезінде маған көп дүниені мен Айқын ағамыздың мұраларынан табамын. Әсіресе абайдың ақындық дәстүрі. Абайтану дегеніміз абайдың өзінің кезеңінде басталған. Одан бері әр кезеңде әртүрлі жағдайда айтылып жүрді. 30-шы жылдары басқаша айтылып, 20-шы жылдары тіпті абайдың атын атаудың, абайдың туған туысқандарының өзін 50-ден астам адам қуғынға түскені бар. Сондайдың барлығы қайтадан көтерілген 34-шы жылдары, ал енді 40-шы, 50-шы, 60-шы жылдары абайтану қайтадан көтерілді, бірақ бұл кезең өте қиын жағдай болатын. 1959 жылы 5 күн қатарынан үлкен әдебиетке байланысты үлкен ғылыми конференция жасалды. Сол ғылыми конференцияны ұйымдастырушылардың, соның өткізушілердің жуан ортасында Айқын ағамыз жүрді. Және осы конференцияда басқалармен қатар жап-жас ағамыз әдебиетке алдында қуғында алып жүріп, айтылмай жүріп, өлеңдерінің өзі халық әні деп кеткен ақан сері туралы үлкен баяндама жасады. Тағы бір айтайын дегенім, абай тануға байланысты осы конференцияда үлкен белгілі ғалым Марченконың абайдың ақындық мектебі деген мәселеге келгенде абайдың дәстүрін жалғастырушылар деген. Ал енді абайдың ақындық дәстүрі деген еңбегінде Айқын ағамыз абайдың ақындық мектебінің бар екендігін дәлелдеп айтып жеткізе алған. Абайдың ақындық мектебін неге бар осыған барлығына неге қарсы болып жатты? Өйткені ақындық мектеп абайдың ақындық мектебі деген сөзге айтылып кезінде Мұхтар Әуезов бастаған осы термин, осы сөз көп адамдарға ұнаған жоқ. Өйткені әлемнің ұлы ғұлама қаламгерлерінің барлығы бар, Пушкиннің өзінің ақындық мектебі болған жоқ. Тіпті оларды Лермонтовты, Пушкинді жастай кетті дейді. Біздің Айқын ағамыз жаңа айтып жатыр ғой, 35 жасында өмірден озды. Бірақ артынан мол мұра қалдырды және Абайдың ақындық мектебін дәлелдеп те кетті. Өйткені Толстойдың өзінің жазушылық мектебі арнайы мектебі болған жоқ. Ал қазақ әдебиетінде мұндай ақындық мектеп дәстүрі ертеден барды. Абайдың өзінің ұстазы, біз оны көп жағдайда айта алғанымыз жоқ. Ал өзінің Абайдың ақындық дәстүрі деген еңбегінің ішінде жанамалар болсын, сол 59-шы жылы, 60-шы жылдары оны айту батылдық болатын. Сонда бізге Мұхтар Әуезов мысалы прозадағы дәстүрін сақтап кетсе, Абай поэзияны әлемдік деңгейге жеткізген, Абайды дәлелдеп кеткен өзіндік ақындық мектеп, Абайдан кейін үлкен-үлкен ақындар туса, солардың барының бастауында Абай тұрды деген пікірді ашық айта алған Айқын ағамыз. Балалар әдебиеті туралы ғылыми ой тұжырымдары тақырыбында ғылыми тезис жасайтын филология ғылымдарының кандидаты доцент
құрметті әріптестер, құрметті студенттер, бастаңыздар. Бүгін біз республикаға танымал, әдебиетте өзіндік орнын қалыптастырған, қысқа ғұмыр өмір сүріп жатыр дейміз, бірақ қысқа емес, мәңгілік шығармашылық ғұмырын қалыптастырып кеткен Айқын Нұрқатовтың мынадай салтанатты комитеттің ашылуына келіп отырсыздар, құтты болсын деп айтқым келеді. Әдебиет зерттеушісі, ғалымшысы Айқын Нұрқатовтың шығармашылық жылдары небәрі 15 жылды қамтиды десек, ал осы 15 жылдың ішінде әдебиеттану ғылымының барлық саласын зерттеп зерделей отырып, үнемі үзіліссіз, үздіксіз қызмет еткендігін байқауымызға болады. Осындай шығармашылық үдеріске қарап, ғалымның әр күні, тіпті әр сағаты, тіпті әр минуты шығармашылықпен, ізденіспен, жазумен өткендей көрініп отырады. Оған дәлел ғылыми әдеби мұрасының молдығы. Мұндай ізденісінің өзі үлкен бір ғылыми мектебін қалыптастырып қана қоймаған, сонымен бірге осы барша ғалымдарға сабақ болатындай мектеп деп айтқым келеді. Енді өзінің қатарластарының көпшілігі балалар әдебиеті туралы мақалаларда зерттеулерде жазбай өткен ғалымдар бар. Ал Айқын Нұрқатов үлкен әдебиетті де балалар әдебиетінде тең ұстаған ғалым. Себебі ғалымның шығармаларын оқып отырған кезде ғалымға қоятын нақтылық пен айқындылықты, сыншыға қоятын әділдікті байқаймын. Сондықтан да болар, балалар әдебиеті жайлы Айқын Нұрқатовтың бірнеше мақалалары, сараптама зерттеу мақалаларының бар екендігін байқадым. Енді алдымен назар аударғаным ғалымның стиліндегі осы мақалаға қойған тақырыптың ерекшелігі. Тақырыпты қойған кезде алғашқы дауыс Сағат, Әнуарбек Дүйсенбиев өлеңдері Сапарғали Бегалин, Өтебай Тұрманжанов, Мұқан Иманжанов деп атаған. Мақалаға тақырып қойуында ғылыми ұстамдылығы нақтылық болған. Не қаламгердің аты жөні, не алғашқы жыр жинағы, немесе прозалық туындысын қояды. Бұл қарап отырса қарапайымдылық, бірақ нақтылық. Себебі ол балалар әдебиетіне қатысты жазып отыр. Сондықтан да болар, тақырыптарының атын қойған кезде ешқандай әсірелеу мен әсіре бояуды қолданбайды. Кез келген мақаласындағы тағы бір ерекшелік бұл ғылымның мәдениеттілігін сақтауы. Бұл ерекшелікті терең ойлы тұжырымдардан және ғалым қаламгердің балалар шығармашылығын талдап отырған кездегі берген бағасынан байқаймыз. Ғалым әр мақаласында шығарманың иесі мен оқырманын ойландырып және өзінің сынына басын ілдіртіп, табындырып қоятын тағы бір ерекшелігін байқаймыз. Мұның өзі мақаласындағы шынайылық пен әділдік, көркемдік талдаудың болуында. Енді бірер мақаласына назар аударайық. Сағат мақаласында Аманжол Шамкенттің балаларға арналған өлеңдеріне тақырыпты шешуде түрлі көркемдік тәсілдерді ұтымды қолданғаны жазылса, кей өлеңдерінде суреттеуден тізбектеудің басымдығы, тұрбайлығы, бояудың сезіле бермеуі тәрізді өлеңдегі селкелікті дәлелді талдаумен көрсетеді. Сапарғали Бегалин мақаласында көптеген шығармалары қызғылықты, әрі өмір шындығын дұрыс бейнелеген шынайы деп бағалайды. Мұқан Иманжанов еске алу мақаласында жазушының балаларға арналған бірнеше әңгімелеріне тән ерекшеліктерді, әсіресе бала кейіпкердің мінезін суреттей білу қырларын ашады. Өтебай Тұрманжанов мақаласында ақынның қазақтың бай ауыз әдебиетін жинауы және балаларға сол дәстүрді сақтай отырып өзінің өлең ертегілерді ұсына білуін таралап көрсетеді. Алғашқы дауыс мақаласы жазушы Сайт Баязитовтың күтпеген кездесу атты алғашқы жинағына арналған. Мұнда жазушының балаларға ұсынған алғашқы прозасы болса да, әңгіме композициясындағы жинақылық, сюжет желісіндегі тағылым, идеядағы айқындылық кейіпкерді өз тілінде сөйлетіп, бала психологиясын танытуды үлгілетеді. 1954 жылы балаларға арналған шығармалар туралы мақаласы балалар әдебиетін өркендету жолдарын көрсетіп, балалар шығармаларындағы олқылықтарды дәлелдеп, талдау жасайтын арнайы зерттеу мақала. Бұл мақаласының ерекшелігі балалар шығармасына қойылатын талаптарды санамалап,
жіптеп даналап атап көрсетуі. Енді бірнеше мақалаларын сарапта келе отырар, балалар әдебиетіне қатысты мынандай ой тұжырымдарына көз жеткіземіз. Балаларға арналған шығармалар қызғылықты әсерді болуға, яғни оларға шынайы өмірдің сұлулығын, тамаша романтикасын ашып беруге тиіс. Жазушы өмір романтикасын бейнелей деп отырып, шындықты тыс жасанды оқиғаларға ұрынбауы керек. Балаларға арналған шығармаларда олардың жас ерекшелігі қатты ескерілуі қажет. Балаларға арналған шығармаларға ұғынуға жеңіл болса да, өзінің кішкентай оқушыларына әсер ете алма. Балалар әдебиетіне үлгі алуға, еліктеуге татырлық типтік образдар қажет. Ғылыми фантастикалық сатиралық шығармалар, сюжетті оқиғалы шығармалар жазу жұмысын қолға алуға тиіс. Балалар әдебиетіне тақырып кеңдігі қажет. Жас балаларға арналған шығармаларды ойын суреттеу арқылы жеткізуге тиіс. Ой түюді оқушының өз үлесіне қалдыру балаларға арналған шығармаларға қажетті ұтымды қасиет. Осы айтылып отырған ой тұжырымдардың барлығы өз заманындағы әдебиетте де бүгінгі тәуелсіз кезеңдегі балалар әдебиетінде айтылған өлмейтін өміршең ғылыми ойларды есептейміз. Сондықтан да көп ғалымдар үлкен әдебиетті зерттейді, бірақ балалар әдебиетіне баруды өздерінше кемшін немесе олқы деп санайтын тұстары да болады. Ал Айқын Нұрқатов ағамызда үнемі балалар әдебиетінің кез келген қаламгерінің алғашқы жинағына талдау жасап, сол қаламгердің жетістігін көрсетіп, кемшілігіне әділ бағасын берген. Сондықтан да балалар әдебиетінің сыншысы ретінде қабылдауымызға болады. Ғалымның ғылыми тұлғасын болашақ ұрпақ танымына жеткізуде Қазақ филологиясы кафедрасының ғалымдарының жетекшілігімен ғылыми мектебін жаңғырту мақсатында бірнеше іс шаралар атқарылуда. Соның бірі студенттер мен магистранттарға ғылыми жұмыстар, диплом және магистрлік жұмыстар тақырыбы ұсынылып отыр. 2017 жылдың 26 қыркүйегінде өткен Қазақ филологиясы кафедрасының негізінде жасалған өтініш мәлімдемеге сәйкес Айқын Нұрқатовтың әдеби ғылыми шығармашылығы атты дипломдық жұмыс филология Қазақ филология мамандығының 4 курс студенті Келес Бақытгүлге ұсынылды. Ғылыми жетекшісі филология ғылымдарының кандидаты доцент Гүлден Кеңесқызы Қажыбаева. Құрметті қонақтар, ұстаздар және студенттер, біздің диплом жұмысымыздың тақырыбы Айқын Нұрқатовтың әдеби ғылыми шығармашылығы. Жұмыста 20-ші ғасырдың 2-ші жартысында әдебиеттану ғылымына қомақты үлес қосқан Айқын Нұрқатовтың зерттеу еңбектерін сол тұстағы әдеби үдерістермен бірлікте саралау, оның әділ бағасын беру бүгінгі әдебиеттану ғылымының алдында тұрған өзекті мәселелердің бірі. Зерттеудің негізгі мақсаты әдебиеттанушы сыншы ғалым Айқын Нұрқатовтың әдебиет сыны, тарихы, теориясы жөнінде жазылған мақалаларды зерттеп, зерделей отырып, осы мәселеде ұстанған ғылыми ұстанымдарының мәні мен маңызы сараланады. Бұл мәселелерді анықтау үшін мынадай міндеттер қойылды. Әдеби сын, әдебиет тарихы және әдебиет теориясына қатысты мақалалар жүйелеу және маңызы мен мәнін айқындау. Ғалымның мақалаларын өзіне дейінгі және замандас ғалымдардың еңбектерімен салыстыра отырып, дәстүр жалғастығын, уақыт үндестігін, жаңашылдық қасиеттерін пайымдау арқылы даралық сипатын айқындау. Айқын Нұрқатов қазақ әдебиеттану ғылымының қалыптасып дамуына үлес қосқан шығармашыл тұлға екенін ғылыми негіздеу. Зерттеу жұмысының нысаны ретінде ғалымның әдебиет сыны жайында әдебиет сынының кейбір мәселелері, сыншы кітабы, шындық үшін, шеберлік үшін, күрескер ақынның творчествалық келбеті, жастар творчествасы туралы бірер сөз, талап пен талғам, өсуден туған талап, ғалым еңбегі, ғылымның қилы жолында, уақыт және суреткер, әдебиет тарихын зерттеу жайында мақалалары алынды. Әдебиет сыны жайында әдебиет сынының кейбір мәселелері мақаласында қазақ әдебиет сынының теориялық, проблемалық мәселелері көтерудегі жалтақтық,
дәрменсіздік сынау, әдебиет сыны мамандарын даярлау, әдебиет сынына ақын жазушының белсене араласуын ұсынады. Сыншы кітабы мақаласында сыншы Қалжан Нұрмахановтың әдеби сын мақалалары мақалалар жинағына әділ талдау жасалды. Шындық үшін шеберлік үшін мақаласы Қажым Жұмалиев, Есмағамбет Ұсмайылов, Мәлік Ғабдулин, Езербай Кенжебаев, Темірғали Нұртазин, Мұхамеджан Қаратаев, Мүсілім Базарбаев, Терік Қирабаев, Тұрсынбек Кәкішев. Кәкішевтердің сын туралы мақаларына арналып, сыншылдық болмыстарына баға береді. Күрескер ақынның творчестволық келбеті мақаласы әдеби зерттеушісі әрі сыншысы Серік Қирабаевтың Сәкен Сейфуллин атты еңбегіне арналған. Бұл мақалада Серік Қирабаевтың сыни ойларының әділдігін көрсетеді. Ғылымның қилы жолында мақаласында ғалым Зәки Ахметовтің қазақ өлеңінің құрылысы монографиясының құндылығын дәлелдесе, ал ғалым еңбегі мақаласында әдебиет зерттеушісі Қажым Жұмалиев зерттеулерінің маңызын ашады. Ғалымның әдебиет сынын зерттеу мақалаларының бірінде әдебиет сыны тарихы теориясын дамытудың жолдары көрсетілсе, енді бір мақалаларында жекелеген әдебиет зерттеушілері мен сыншыларының еңбектеріне талдау жасай отырып, зерттеушілік сыншылық тұлғаларына әділ баға беріп, шығармашылық портреттерін жасайды. Назарларыңызға рахмет. 2017 жылдың 26-6 қыркүйегінде өткен қазақ филологиясы кафедрасының отырысы, 2017 жылдың 26 қазанында өткен Шоқан Әлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университеті ғылыми-техникалық кеңесінің отырысы, 2017 жылдың 26 қазанында өткен Шоқан Әлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің ғылыми кеңесінің отырысы, Шоқан Әлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің 2017 жылы 2 қарашада шыққан 525 бұйрығы негізінде Айқын Нұрқатов зерттеулерінің ғылыми теориялық негіздері атты магистрлік жұмыс, қазақ тілі мен әдебиеті мамандығының 1-ші курс магистранты Қайырболды Серғазға ұсынылып отыр. Ғылыми жетекшісі филология ғылымдарының кандидаты доцент Нұргүл Қайырбекқызы Смағұлова. Осы мамандық қазақ мен әдебиет мамандығының магистратурасы биыл 1-ші жылы ашылып отыр және 1-ші түлегімізге осы тақырып ұсынылып отыр. Армысыздар, құрметті қонақтар, студенттер және ұстаздар. Менің магистрлік диссертациямның тақырыбы Айқын Нұрқатов зерттеулерінің ғылыми теориялық негіздері деп аталады. Осы ғылыми жобамызда біз кеңестік әдебиеттану ғылымында ерекше орын алатын қазақ әдебиетінің дамуы мен жаңа көркемдік сатыларға көтерілу септігін тигізіп, оның өткені мен бүгінін саралап, болашағына жөн сілтеген ірі сыншы ғалымдарымыздың бірі Айқын Нұрқатовтың ғылыми еңбектеріне талдау жүргізіп, оның қазақ әдебиеттану ғылымында алатын орнын нақтылауға, сол арқылы бүгінгі заман тұрғысынан өткен кезеңіміздегі әдебиетіміздің болмыс бітімін айқындауға тырысамыз. Осыған сәйкес Айқын Нұрқатовтың әдеби сыни еңбектерін қарастырып жүйелеу біздің ғылыми жобамыздың басты мақсаты болып табылады. Осы мақсатқа жету үшін ғылыми жобаны дайындау барысында келесі мәселелерді басты назарға алуды жөн санаймыз. Ең алдымен әр кезең әдебиеті жайында сөз қозғамас бұрын сол кезеңдегі жалпы әдебиеттің негізгі даму тенденцияларын, эстетикалық талаптарын нақтылап алған абзал болар. Сондықтан ғылыми жобаның ең бірінші міндеті 20-шы ғасырдың алғашқы жартысындағы қазақ әдеби сынының негізгі заңдылықтары мен категорияларын саралау болып табылады. Өткен ғасырдың ортасында қазақ әдебиеті де әдеби сыны да үлкен өзгерісті басынан өткеріп жатты. Заман шындығы әдебиетке жаңа көркемдік талаптарды қоя бастады. Осылайша ұлттық әдебиетіміздің жаңа парағы басталды. Сондықтан осы кезеңдегі әдебиеттану ғылымында танымал болған сыншы ғалым Айқын Нұрқатовтың ғылыми еңбектерін қарастырмас бұрын 20-шы ғасырдың 40-шы 50-шы жылдарындағы қазақ әдеби сынының дамуын, өзіндік ерекшелігін бағдарлап алу да біздің ғылыми жобамыздың негізгі міндеттерінің бірі болып отыр. Осы күнге дейін Айқын Нұрқатовтың көлемді әдеби сыншылық мұрасы ғылыми көпшілік назарынан біршама тыс қалып келгені рас. Кеңестік дәуір әдебиетіндегі ғалымдардың ғылыми болмысын барынша айқындай түсу бүгініміз және келешегіміз үшін қажет екенін ұмытпаған жөн. Сол кезең әдебиетінде елеулі орын алған Айқын Нұрқатовтың
ғылыми еңбектеріне талдау жүргізу кешегі әдебиетіміздің даму үрдісін айқындауда үлкен маңызға ие екені белгілі. Ғалым Айқын Нұрқатов ғылыми мұрасының көлемділігі мен тақырыптың бұрындары көп зерттеле қоймағандығын ескерсек, жоғарыдағы мәселелерді қарастыру ғылыми ізденісті қажет ететінін байқаймыз. Сондықтан сыншының әдеби теориялық еңбектерін жүйелеу біздің ғылыми жобамыздың негізгі міндеттерінің бірі ретінде алынып отыр. 20-шы ғасырдың орта шені қазақ әдебиеті тарихының үлкен кезеңі, биік сатысы болып табылады. Айқын Нұрқатовтың ғылыми еңбектерін зерттеу барысында сыншының кеңестік кезең әдебиетінде ең өзекті мәселелерді қарастырғанын байқаймыз. Бұл Айқын Нұрқатовтың әдеби сын зерттеу еңбектерін ұлттық әдеби үрдіс мәселелерімен бір тұтастықта қарастыру керек екенін, оны ұлттық әдебиетіміздің даму үдерісінен бөліп қарастыру мүмкін еместігін дәлелдейді. Жоғарыда мәселелерді ескере отырып, біз өзіміздің ғылыми жобамызды іске асырып жатырмыз. Назар салтындағындарыңызға рахмет. Бүгінгі дөңгелек үстелге өңіріміздің зиялы қауым өкілдері қатысып отыр. Айқын Нұрқатовтың әдеби сыны еңбектеріне қатысты ой толғамдарыңыз, ұсыныстарыңыз болса, ортаға салуларыңызға болады. Пікір білдіретін жерлерге микрофон алыңыз. Мен бір сөз айтайыншы. Көп рахмет. Мінекей ғалымдар келіп отырмыз. Бірінші аспандан келіп отқан. Мені мақтанатын кісім. Мақтаныш. Мен айтам, Валиханы ауданға барғанда, осы кісіні көріп, Чапаевтігіне барғанда, содан бері өзім бір доктор болған сияқты болдым. Рахмет көптен көп. Сол атағын шығарып бердім. Қаншама еңбек жасап жатсыз. Мыңда мың рахмет. Сіздің анаңызға, әкеңізге осындай дүниеге әкелген бала үшін көптен көп рахмет. Сондай аналар көбейсін. Мінекей студенттер отыр ғой. Анда айтты ғой, бірінші космонавт келгенде. Әке аналарының дағының мақтанышы болыңдар деп. Менің де анасы болмайын, тәкесі болып, мен мақтанамын мінекей. Жаға мінекей кім сөйледі, ол менде біздің ауданда Гүлден Кенес қызы. Ұстаз болып істеді. Мен ойлаймын, сол жақытта ол кісіні мен оқуға түсім дегенде, мен құрықта жатқан жерде келді, мені тауып алды. Сонда жібердім, бар айналайын, өқі. Ертен сосын Валихан ауданында мұтпа деп. Көптен көп рахмет мінекей. Жібергенімді, мінекей екінші докторым отыр, лично мен айтам өзімнің докторым деп. Бария Бадықовна. Жіберісі келген жоқ. Өзім ойладым жоқ басым. Бар Валихан ауданының бірінші әдебиетші болып, еші жыл қызмет істеді секцияда. Атағын алды. Жібердім. Только айттым. Бария Бадықызы. Барасың ба? Біздің ауданды ұмытпа. Алыс аудан, ішкін барысы келмейді, мұғалімдер жетіспейді, ұстаздар жетіспейді деп. Рахмет мінекей, барын көзінші айтып отырмын. Қаншама балаларды біздің ауданға жіберді. Осындай, міне, сіздерге көп рахмет. Есмат Төлегенович, сізге рахмет. Оны орысшаға дұрыс бұру переводить етеді, бұру нетілмейді. Сізге мұндамын рахмет. Мен туыстары келіп отыр. Мен айттым мінекей, өзінің туған баласы тартпай, әнісінің баласы тартып отыр деп. Көзім енді ұстадың ғой. Көзім сразу сол жігітке түсті. Ал енді бақытты болайын алайын. Мен осыдан кейін өзімен де мақтанамын. Ана поддержка кітап шығару Москвада. Оны бұрудың қалтасы көтереді, бұрудың қалтасы көтермейді, мені отырға айта алмайды.
айта алмаймын. Көптөн рахмет. Осы келген кисилерге, барлыктарына рахмет. Конференция өткүзгөн филология факультетке мында-мында казак филология кафедрасы. Ректорумузга көптөн көп рахмет, сол поддержка жасаган. Siz bugün öte ülkeyi sağıp durmuş diyorsunuz. Birinci olsa Aykan ağamızın tokuna, dostlarına, odan da köp bizden kazak yaslarına, bizden kazak halkına. Ülkeyi ben de özüm erkekler bir oğlan misafirim. Bugün mündeki yaşıtı kumruk bilginsi yaptım. Ben dostan bir adam bu kırsiyem, şıkkata başka şıkayın diye oturum. Bir bayğansı yaptım oturum, ruhumdan da. Adam gerçekliğimde bir ömrü kebiri kaptaskan tahtında ket bırakan şeyde. Son derece. Ben özüm tırılayıp ötürüm. 70 yaşında balları öleyim bugün. Ana 5 yıl, 4 yıl almadan terbiyede gəsirde almadı diye böyleyim. O sıçımışlarının arayı ulayta bir ömrük. O sıçımışlarında ana o kısmı nakt geldi. Neki yılın aşağı ötü, terbiye üründü, ötü zor manası esipti. Ал енді мұнда көп айтылып отырған жолы байдемі Сұбайып, содан кейін айтым Абдырахманов менің туған ағам сияқты. Достығым жоқ ешқандай. Ол кісі тек қана менің әкемнің оқушысы. Ол уақыттағы, біз уақыттағы заманның өзі жағдайы қызып, әкемнің оқушысы барлығы менің ағам сияқты болды. Айтым Абдырахманов сондай өте жақсы, жаңа естіп отырмын бір топты жүрген адамдар деп. Ол кісінің де сондай ғалым ретінде адамгершілігі сондай зор. Анда Алматыда жүріп, біздің түгел шаруамызға қолынан келген көрмеген шоу жүретіні білесіздер ғой қарапты мінекей. Сондай адамдарды мінекей қарай еске түсіріп отырмыз. Арман қарай болса қазақ факультетінің сіздер ішінде де алда кетесіздер. Осындай науқандарыңыз көбейе берсін. Сәттілік тілеймін. Енді отырып сөйлеуді жек көруші мен тұрады өкірмеймін кешіріңіздер. Мен не айтарды өзге? Неге десеңіздер сұмдық қуанып отыр. Бүгін ата аталмай жүрген адамдардың ата аталып есімі ортамызда рухы бізді жаңа көп жегіп отыр. Бұл расында да Айқын ата ағамыз, анау Темірғали ағамыз алдынан оқып едім, менде қаз ғой деп. Жоқ, Темірғали Нұртазин дедім, Нұртазин алдынан оқып едім. Одан кейін мінекей атақты сыншымыз, өзіміздің жерлесіміз Есмағамет Смайыловтың есімі аталып отыр. Мен соған сұмдық оқып марқайып отырмын. Осы жағынан келгенде мектепте жұмыс бастаған уақытымда әлде жастығым ба, елгезектігім ба? Ылғи мен қай сыныпты аласың дегенде жоғарғы сыныптарды алып сабақ берген сәтімде әсіресе Мұхтар менен осы Абайға байланысты тақырыпты өткенде мен Айқын ағамның кітаптарын сызып оқыдым, жаттап оқыдым. Одан кейін ерекше бір сызбаларын жасап образдың өзіндік ерекшелігін танытуға тырыстым. Себебі мынау әдебиет дегеніміз бірінші тарихы,
екінші оның теориясын білу керек, міндетті түрде жеткізу үшін. Үшінші, сын пікірді міндетті түрде тауып оқып, өзіндік ерекшелігін танытқанға жетсін. Сондықтан да бұл кісінің мен үшін орыны ерекше. Анар өзімнің шәкіртіме, мұнда бір рахмет, біз сізді шақырып отырмыз, шашу шашасыз дегенде, екі күн толғанып, үлкен бір жаңа қуанышта болдым. Осы жағынан келгенде, алыстан ұрпағының келіп отырғанына, ана ретінде басып дейін. Неге десеңіз, неге десеңіз, кейбір жаңағы ұлы тұлғалар ескерілмей жатыр. Шіркін бұғысылардың ұрпақтары қайда келдеп, кейде өзім-өзім сұрақ қоям. Мінекей, біздің ағамыз Нұрқанаға бүгін тірілерден де тірі ортамызда. Сонымен бірге айтқым келіп отырғаны, мынау қылымда ешқандай шегара жоқ, солай емес пе? Ешқандай шегара жоқ. Шегара жоқтығын айтқым келіп отырғаным, Серік Нелимов бауырым, сізге мыңда бір рахмет. Жаңа ғана сіздің жаңа кітабыңызды ұстап отырғанда, мен Сәленжіктің фамилиясын естіп, анау Қарағандыдағы, қазір мына ұрсатындаған Хасен Сәленжіктер есіме түсті. Мен де сол үлкен Шетраянда қазіргі мысалым. Ол кісінің туып өскен жері Қазақстанның 40 жылдық жаңағы совхозы. Осыдан 2 жыл бұрын сол жерде болғанда бір талай жаңағы жаңалықты естіп келіп едім. Берші құлдым, берші құлдым. Мен сол жаңағы елімнің азаматтарын оқып жаңағы ғылымда ешқандай шегара жоқ екендігін және сіз де әрқашанда ұлы тұлғалардың рухын өрлетіп жүрген адами парасат пайымыңыз ұрпағыңызға жақсы болсын екен деп тілек тілеп отырмын. Ал енді айналдым, біздің осы қаламыздағы менің ғажап жақсы көретін тағы бір азаматым отыр. Ол Ғосман Төлеғұл. Ғосман Төлеғұлдың бойындағы асыл қасиет, ол кісінің бойындағы жаңағы аудармашылық, екі тілді өз ана тіліндей емген жаңағы парызы өте жоғары. Жаңағы Москвадан кітап шығару, қаншама кітаптарды аудару, құлындарым осында зиялы қауымның ортасында отырған сіздер бүгін бақыттысыздар. Мен осы жағынан келгенде, өзім Алматыда күндізгі бөлімдерді оқып жүргенде, біз іздеп жүріп Олжас Сүлейменовпен, анау Латиф Хамидименен, Нұрғиса Тілендиевтермен кездесуімізді бүгінгі күні көз алдымнан бір түрлі кино сияқты өтіп отырады. Әттең аудиторияның кішкене шағындығы, әйтпесе басқа да студенттер осы жерде тұрғанда мүмкін сенің мынау жиының тарихта қалып отыр ғой құлыным ау. Осы жағынан келгенде өзімнің қазақ филологиясына әрқашанда сәттілік тілеймін. Ал енді Нұрқан ағамның ұрпақтарына, Айқын Нұрқатов ағамның ұрпақтарына нәсіп берсін тізгіні тартылмаған, бақыт берсін тұғыры алтындалған, бастарымыздағы бақыттарымыз баянды болсын, рухтарымыз өр болсын, сәттіліктің сәті болсын. Не сөйлейді? Жаңа сөз сұрадыңыз ғой. Иә, бір айтайын деген Тұрысбек ағам сөйлегеннен кейін, айтып Әбдірахман. Көше беруге болады ма сіз кісіге? Кімге? Осы менің Айқынды қатты. Жоқ, ол мәселені көтеріп отырмыз. Көтеріп жатырмыз. Алматы қаласында, бізге де. Астана қаласында, қазір жақында Алматыда 100 шақты көшенің аты өзгереді деп мен сол үшін әкімшілікке айттым. Ол ауылдағы бір үйлер екен, қосылып кеткен. Кейінірек болады деді. Астанада болып қалу мүмкін, одағы мәселені қозғап жатырмыз оны. Ана айтып аға бірге жұмыс істедік, айтып аға келіп етіп қой болады деп еді. Анау Тұрсынбек ағаның туған інісі Нұрбек бар Алматыда. Политехникалық техникалық университетте істейді. Сол айтып ағаның бүкіл мұрасын жинап қойып отыр. Енді ол алда жатса, иә, алда жатса маған келеді. Сосын мен мынау бойымдағы бір жұп Айқын Әбдірахмановтың мұрасын сол жерде қайын Мұсабай, мен бұл кісілерді келгенін жақсы көремін. Хаттарластық, солардың мұрасында енді соларды ақырын-ақырын ойлап жүрмін. Осы ойластырып, Нұрбек Қалдыұлында айтады, қинабай апанада айтты, сен қинабай. Нұрбек Қалдыұлында маған отырып кетті деп. Бәріне мен жетпеймін ғой енді. Бәріне мен жетпеймін. Менің ғұмырымда шашу майдың үш рет кітабы шығардым. Білесіз ғой. Нәзипа Құлжанованы шығардым.
Мәлғабдин 10 томы шығармақ еді, оны Құдай берді, Құдай берген бе, қалай еді? Құдай берді. Құдай берді, менің егерме түспе деді. Сіз қоя қойып, мен өз кітабымды күшейтіп алдым. Алла жаста бірақ, мына Мәлғабдин бұл екінші басылым 2015, өз ақшамен шығарғандағы 2016-та толықтырып, кім Қосекен алдырса мен алдырып тірсе, бүгін бердім, алдырса, оны жезірді шығармақ ойым бар. Осындай-осындай әр жерде айтамыз, осы ұтылған адамдар көп, Есмағамбет Смайыловтың 15 томы бар, шықпай жатыр. Оның бір бөгеттері, анау бір бөгет бар онда. Анау кімдері қызған адамы, қызы, Фарида. Несімен қызған? Жоқ, қызған, қызған. Қорғанас сөз қорқасын бәлінде олақ деп жара. Осындай-осындай бір шатақ бар. Неге қайтады? Мен телефон бармайды. Оған қажы, ондайға бармайды ол деп. Осындай бір пәле бар онда. Сосын енді оны, сондай қиындықтар оны мен нюанстар көп ондай. Сондықтан осындай-осындай, жаңағы Мәлғабдиннің 18 том десінде саған проекция саған. 18 том Мәлғабдиннің. Бүгін қолында бүкіл материалдар. Анау Құдайберген әлгі компьютерге тергенді сұрап едім, оны бергісі келмеді. Оны компьютерге келген саяси нәрселері бар. Біз енді қайткенмен бір қарап қалғаннан кейін байқап қаласың ғой кейбір жерлерде. Бірақ мәкең алдында мен енді үш рет қарап, мәкең үш рет. Менің ана түсіме кіріп жүрді. Айфона қайда кіреді. Мен айфона қайда көрген жоқпын. Ана кітапты істеп жүрген кезде көз алдында тұрады былай. Түсініп тұрған сияқты. Тұрады саған кәдімгідей. Мына Мәлғабдин түсіме кіреді кәдімгідей. Жанында жүріп қой кәдімгідей. Ана кітап шыққан кезде ол кісі осылай қарсы алдында тұрады. Сосын мен бүйтемін. Жүрегіңіз қалай деп. Сүйткен кезде ғайып болып кетеді. Ана арман риза ғой көріп тұрады қайда. Осындай жауаптар бар еді. Айтатын әңгіме көп еді. Жаңағы мына балаларға айтайын деген. Мына магистранттарға, анау бакалавриаттарға айтайын дегенім. Мына Қажы Жұмәлиев Белинскийді жаттыққан. Қараңыздар, қандай ұстаздар өздері мықты, айқындар өзі мықты. Қиылып айттар өзі мықты. Белгілі соқпақ айттар, Ғабыл Қайдыбекті, Мыңбай Рашидтер жаңа мықты. Ұстан қандай ұстаз, Белинский жатқайтады. Біздің Ребра университетте Жалайхан Әбдіжін Белинскийдің Пушкин туралы жазған мақаларын жатқайтады. Әбдіжін бас 85-те. Көрдіңіз ба? Бұны осыған үйрену керек. Осыны жаттауға, еске сақтауға, Сәйет Құмановты бүкіл қазақ айтып жатқайтады. Көрдік. Сәйет Құмановты көп тыңдадым, дастархандас болдық, асату жедік. Бәрін жатқайтады ол кісі. Ол кісі былай айтады. Менің білгенімнің 10% қағазға түссе, менің арманым болмас еді деп сөйледі. Сонда ол кісі біз оқып жүрген қазақ кітаптары көп болса 3-4%. Қандай керек. Даналар. Сондықтан енді көп рахмет. Мынау енді мынаның жаңа мынау зашетный книжканың сканирование жасаңдар. Мұхтар әуезовтікін сканирование жасап мен ана егеменге шыққан кезінде мына жерге келіп қою керек әскерді сан. Сол өздеріңіз пайда тағы да қолға түскен дүние бар. Міне аудитория бар, кабинет бар. Ағалар сендерге рахмет айдар. Қолға түскен дүние бар, мына жерге бере береміз, бере береміз. Осы жерге жинала берсін, жинала берсін. Иә. Ертең күні қалай оқиды десе солай оқыңыздар. Қолға түскен бәрі бері. Тіпті менің өзімде Құдай ау 40 жылы шыққан, 60 жылы шыққан кітаптар бар. Есмағамбет Смайыловтың әдеби төресінің мәселе бар, менде 40 жылы шыққан. 45 жылы шыққан абай туралы кітаптар бар ма? Соның бәрін біз сіздерге беремін оқыңыздар. Бірақ 70-ге келген келесі ғой Ана бір кіттен қойыңыздар, кіттен. Офис жаса, офис жасаңыздар. Офис жасаңыздар. Сосын бұл кәдімгідей, бұл негізінде мен бір нәрсе айтайын. Мына былтыр 20 жылдыққа қатынастым. Университеттің 20 жылдығына қатынастым. Осы Көкшетау университетінің. 33-ші 40-ы былтырға 2016 жыл. Содан біз периферий деп ойлайды деп қойды. Арасында келіп тұрмыз. Мен осы университетте құрметті профессор болған. 2011 жылы. Сосын былтыр келдік, бәрі жиналды ғой министр. Анау Қарағанды, Ғазалиев,
Алматыда Шайхулдинов, Еренгай, досым Сүлей, білесіздер ғой. Бәрі келіп, сонда мен таң қалғаным, мен сонда радиода айтып, батырда айтып жүрмін. Бұнда ғылым мен техника деген факультет бар. Оның кадрлары Ресейден, Латвиядан, Латвиядан, Испаниядан сол бұтыр көрді. Осы университетте ауылшаруашылық факультеті бар, бәрекелді сізге дейін. Ауылшаруашылық факультеті майлы дақылдардың 134 сортын өсірген. Тұр астында, бірінші етажынан бұтыр көрген, қайтып екі бір жер көрген өсірген. Керемет, өздерінің жері бар. Тәжірибе жүргізетін. Енді бұл кісілерге оны көрген жоқпын, бір шақырып қажететін студент төлегі бар екен. Жаңадан берді бұл жаңа жылдар алды. Мен көрген жоқ, бірақ айтқан кісілер айтты, ой, бір шақырып екі шақырып айтты, судық деп сүйтеді айтты. Бұл университетте керемет кадрлар бар. Мына Тұрсын бөгі ағам отыр. Міне Бердібай келгенде қатты қуандым. Ой, Бердібай келгенде мен қазығудың менталитеті, Каспийдің менталитеті, Жетпейдің менталитеті бәрін алып келіп отыр. Бізде осы жерде қатылы мына бір бәрияның өзі неге тұрады? Бәрияның өзі қалымат енді. Екеуміз бір мектепте оқыдық, бір бәрі. Мына Таңсық тәтелеріңіз жаңағы. Бұл аратыр адам. Осында Сағынтай деген бір жігіт бар, Сағынтай Исхақов деген. Зейнолла Қабдолов өз басы шұлғиды, мектептің мұғалімі. Сағынтай айтады, мен жер көкте Таңсық апайдай шешен адамды көріп жоқпын деп айтады. Бұл бір аналарымыз жаңағы, осы жерде жүрген қыздарымыз, қарындастарымыз жаңағы бәрі, жаңағы магистранттарымыз жаңағы, студенттеріміз барша барша. Бір қосманның өзі Қазақстанда біреу бар. Бір қос екен біреу бар. Сондықтан анау осы Шоқан Уәлиханов Көкшетау мемлекеттік университеті мәртебесі биіктей берсін. Кадрлары толыса берсін, жаңғырай берсін, сіздердің мына ректорларын өте ұйымдастырушы, өте алғыр, өте батыл, жаңағы ұзағынан сүйіндірсін. Мен жер көктіп көріп жүрміз ғой, біз жиі кездесіп қаламыз, кейде Маңғыстаудың төрінде, кейде Алматыда, Астанада, барлық жерде жиі кездесіп қаламыз, үлкен үлкен жиындарда, сонда қатты риза боламын. Көз тимесін, енді сіздерге ғылым Шоқан Уәлихановтың рухы, Айқын Нұрхановтың рухы оралды. Сол баяны осы. Ал, құрметті әріптестер, бүгін бағанан бері жақсы бір үлгі болатындай оқиға болып жатыр. Бұл тек қана Ақмола облысы емес, қашықтан кезде егеменді халқымыздың, мемлекетіміздің тарихында болған, қызмет жасаған үлкен азаматтарды мынау ұрпақ, қазіргі ұрпақтарымызға қайтадан білгізу, таныту туралы мәселе болып жатыр. Енді жаңа осы кабинетте ашарда біз енді қандай мәселені қозғасақ та арғы тарихтан бастаймыз ғой. Сол Бұқар жыраудың сөзі айтылды. Жақсының аты өлмейді, ғалымның хаты өлмейді деп. Мен енді өз қызмет барысында сол Қарағанды облысының Бұқар жырау ауданында 4 жыл қызмет атқардым. Сондықтан енді сізбен кішкене туыс болатын шығармын дейді былай. Енді мен өзім мынау қазіргі аграрлық экономикалық институтының ғылым жөніндегі орынбасары, одан кейін мынау өсімдік шаруашылығы және топырақтану кафедрасына келіп жатырмын. Мынаға оқытушы орнына әлекеңе рахмет. Кеше осылай мынау тек қана біздің университетімізде болып жатқан оқиға әр кафедраның ғана жаңағы қажет емес. Барлық ұжым болғаннан кейін барлық кафедраға керек дүние, оны айтып жүру керек, біліп жүру керек дегенім келіп отырмын. Сондықтан бағанан бері филолог ғалымдар сөйледі. Мен енді сол ауыл шаруашылығы ғалымдарының атынан сөйлейін. Мынау енді біраз өз басым өндірісте, совхозда, кейін мынау ауыл шаруашылығы министрлігінде, кейін ұлттық компанияларда қызмет жасағанда көрдім мен байқағаным. Мынау оқу бітірген бакалавр, енді бұрын толық маман болып есептеуші жоқ, қазір бакалавр, бұл болашақта жақсы маман болуы мүмкін. Бірақ егер
оның рухани байлығы таяз болса, ол өз елінің толық қанды азаматы бола алуы екі талай. Сондықтан соған көзім жетіп отыр, енді өзім бір ғұлама емес пе деп. Алдымызда үлкен ағаларымыз сөз сөйледі. Сондықтан әр жерде, әр елге барған кезде сол облыстың қай өлкенің болсын, жаңа елбасының да бір сөзі болды. Әр өлкеде өзінің жаңа рухани жаңғыруда айтылған сөздері бар ғой. Әр өлкенің өзінің былайшқанда жақсы халқына еңбек сіңірген, әр қоғамда да, әр ғасырда да, мың жылдық тарихында еңбек сіңірген азаматтар болған, оның тарихтарын бәріңіз білесіздер. Сондықтан мынау бүгінгі болып отырған кеш, мен ойлаймын, тек қана осы кафедраның ғана мәселесі емес, бұл сонымен қатар өсімдік шаруашылығы және топырақтану кафедрасының қажетті дүние деп білемін. Енді өзіміз кейін студенттерге дәріс бергенде осындай ғалымдарымызды, осындай азаматтарымызды, бұлар тұлға болған ғой. Өйткені ғалым болу мүмкін, маман болу мүмкін, бірақ тұлға болу әр адамның, әр азаматтың қолынан келе бермейді. Солай ғой деген. Иә, өйткені әр қоғамда да қасқайып өзінің пікірін жаңағы саяси жүйеге қарамай бүкіл жаңағы елдің алдында жайып салу әркімнің қолынан келе бермейді. Оны тарихтан көріп біліп отырмыз. Мынау 100 жылдық тарихымызды қайтадан ақтарып, сол елбасының бұйрығымен, тапсырмасымен үлкен жұмыстар жасалып жатыр ғой. Көріп деген әлі архивтік, мынау 80 негізгі архивтер жаңа КНБ-нің, НКВД-нің, АКГБ, НКВД-нің архивтік материалдар енді ғана жаңа құпиялығы ашылып жатыр. 80-90 жылдан кейін. Солай ғой осы кезде. Ол енді әлі де мынау тек қана осы кафедрада емес, мынау бүкіл барлық кафедраға қатысты ғалымдардың, азаматтардың, мына өзіміздің елімізге еңбек сіңірген тұлғалардың барын, одан кейін ұрпақтардың қайда жүр екенін, соның бәрін осылай ұйымдастырып, шынында да осы елге таныстыру, халқына таныстыру үлкен азаматтық борыш деп білемін. Сондықтан осыны ұйымдастырып отырған мынау Нұрхатов ағамыздың деп айтуға болады, ғалымның туыстары бар, келіп жатыр екен. Үлкен бұл азаматтық іс, үлкені тек қана жаңағы материалдық байлықпен дамыған қоғам, ол бәрібір неге жаңағы тоқырауға келеді. Үлкен қазір көріп отырсыз ба, дүние жүзінде мынау Еуропада олар материалдық жағдай бізден 100 есе артық. Бірақ тоқырауға келіп отыр, неге? Неліктен? Тамағы тоқ, машинасы бар, санаторияға барады, курортқа барады, бірақ сонда да ондағы мемлекетте тоқырауға келіп отыр. Сондықтан мынау елбасымыздың осыны алдын ала ойлап, жігіттер тек қана қалтаны жаңағы ойламай, мынау еліміздің болашағын ойлайық деген үлкен бір бастамасымен болып жатқан дүние ғой бүгінгі. Сондықтан осыған әрі жүрген кезімізде айтып жүрсек, жаңағы өзіміз үлесімізді қоссақ, біздің жаңағы ең ұлы мақсатымыз тұр ғой, 2050 жылы 30 дамыған елдің қатарына кіруіміз керек, қайткенде де. Бұл осы ағаларымыздың, одан кейін мынау магистрлар отыр, бакалаврлар отыр, осыларға осы жөнді жаңағы осындай дәріс үлгі болатындай істерді айтып тәрбиелесек, біз сол мақсатқа жетеміз деп ойлаймын. Сенікі дұрыс қой. Өйткені біз қазір міне, мен енді орта жаста 50-демін, сіздердің алды 70-те, академиктердің алды 90-да, мен 100-ге жеткендер бар. Бірақ оның бәрі ол кезінде ол азаматтар қызметін жасады, жұмысын жасады, елге керек осы бакалаврларға, болашақ студенттерге, қазіргі мектеп жаңағы оқушыларына қажет дүние. Сол мақсатта егер бірігіп жұмыс жасасақ, біздің қазақ халқының, елінің маңдайы жарқырап, үлкен табыстарға жетеді ғой деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Құрметті қонақтар, әріптестер, студенттер, сіздер бүгін келе шарғанда ғалым Айқын Нұрқатовты құрметпен еске алып, әдеби ғылыми мұрасына тағзым етіп, игі шаруаның куәсі болып отырсыздар. Осындай игі шараның атқарылуына тірек болған ғалымның ұрпақтарына сөз бергіміз келеді. Сөз Зергер жауапкершілігі шектеулі серіктестік директоры Нұрхатов Айдар Айқынұлына беріледі. Бәрі жасы болды. Айдарыңызға көп-көп рахмет. Айдарым жылы сөздер үшін. Шын жүректен айтылған. Ойлардың, пікірлердің,
жүректеріңіз жаға болсын. Көп рахмет. Сау болсын. Спасибо, хочу сказать вообще всему университету, имени Валиханова, преподавательскому составу, ученому совету, ректору, кафедре филологии казахского языка, правильно, да? Да. Вот. Анара, Умаргуль, в тесном сотрудничестве работали все это время. Ну, конечно, вот рассказал, мы выходим с этого, к этой конференции уже другими людьми. Хотя, конечно, вот и казалось бы, близкий нам человек, дядя Айхан, воспоминаниями мамы, отца, всегда все помню, пронизано было наше детство, но когда люди говорят, конечно, по-другому начинаешь это воспринимать, вот, и немножко волнуешься. Вот, я думаю, что именно как читали, это знаменательно, что именно здесь открылся, да, именно вот в Кыштанском университете открылся этот музей, именно потому что он, конечно, всю жизнь создательную провел в Алмате, там сформировался, там писал, но все-таки, я думаю, как читав его просторы, наполнили его душу, и они дали ему вот тот талант, которым он щедро делился. Потому что этот край, мне кажется, богатый, и я вот даже смотрю, все выступления наполнены такой глубиной, да, такой поэтичностью, такой ученостью, да, можно каждого вызвать, вас печатать хоть сейчас, на самом деле. Поэтому, мне кажется, эта земля богатая талантами, и я, это очень знаменательно. И то, что именно здесь открылся его музей, вот, и мы очень рады. Вам большое спасибо. Да, и я хочу, чтобы в этом университете появились новые таланты, чтобы его имя жило. То есть, покуда есть память о нем, значит, настолько человек и жив. Всем большое спасибо. Әкесінің бағасын. Әкесінің бағасын. Әкесінің бағасын. Менің үлкен бағам Сәрсен, бұл кісі Бурабайдан келіп отыр. Құралдарсыздар ғой. Иә, құралдар. Менің айтайын дегенім, бүгінгі мәнді де, сәнді де іс-шара үлкен әсер бәрімізге беріп отыр. Біз осындай қазақтың нағыз майталман шеберлері, қазақтың қара сөз, мәнді, сәнді түсінген азаматтар, соның ішінде мына Абайдан артық бізде ғалым да жоқ, философ та жоқ, ақын да жоқ, жазушы да жоқ. Сол кісінің мінекей шығармашылығын бәрімізге танымал еткен Айқын ағамыздың осындай кешіне, осындай мұражайында куәгер болып отырмыз. Мен өзімді осы жерде бақытты адаммын деп есептеймін. Мен әскери адаммын. Қазір дін мәселесімен айналысқаннан кейін мен сіздерге бір ой айтпайын. Егер қазақтың қара баласының жан жүрегіне, оның сана сезіміне, оның миына осындай әсерлі іс-шараларменен біз әрекет етсек, сондай біздің қандастарымыз алыс Сирия елінде өз бақытын іздемеуші еді. Сондықтан мен сіздерге ризамын. Екінші бір айтатын мәселе, мына Ескендір Зұлқарнай барлық әлемді жаулап алғаннан кейін қылышынан қан тауып тұрғанда жылаған екен. Жылаған себебі менің шалатын жерім қалмады деген екен. Егер сіздер Серік аға еңбегіңіздің арқасында, мына Осман ағамыздың еңбегінің арқасында, сіздер сияқты зиялы қауымның еңбегінің арқасында, Айқын ағамыздың шығармашылығын әрмен қарай дамытып, оны барлық әлеммен таныстырып, Айқын ағамыздың еңбектерінің арқасында барлық әлем Абай мен Мұхтарды біліп, сол кезде біз де көзімізге жас алайық. Бұларды білмейтін ел жоқ екен. Екі кабинеттің ашылуына,
жаңағы себепкер болған адамдарға кафедраның атынан да ерекше алғыс айтқымыз келеді. Бірі міне Арнұр Арстанұлы, екіншісі Жалғас Сейсенбайұлы және Ербол Рахымжанұлы. Бұл адамдар осы кабинетті бастап, жөндеу жұмыстарын жүргізіп, осындай дәрежеге жеткізуге атсалысқан адамдар. Сондықтан да сіздерге көптен көп рахмет айтқымыз келеді. Бүгін республикамызға танымал ғалымның есімін ұлықтайтын ғылыми әдістемелік және оқу кабинетінің ашылу салтанатына куә болдық. Айқын тану ғылымының өрісінің кең болып, өркендей беретіні сөзсіз. Кафедра ұжымы болашақта айқын тану ғылымының дамуына өз үлесін қосатынына сеніміміз мол деген. Баршаңызға рахмет.